Заң тұрғысындағы қауіпсіздік, саяси қауіпсіздік, осы мәселенің бәрі біздің қазіргі тіл саясатына тағы да келіп тіреліп отыр. Жалпы тіл мәселесіне келгенде мен билингвалдықты қолдаймын. Что не работало в госпрограмме, это нереалистичность некоторых поставленных задач. В особенности это касалось внедрения трехязычия в образовании. Әрбір азаматтың жеке құқығы мемлекеттік тілде ақпарат алу құқығы тұрғысынан қарауымызға болады. Қайырлы күн, құрметті қонақтар. Paperlab дискуссия алаңына қош келдіңіздер. Менің есімім Серік Бейсенбаев. Және біз бүгін Қазақстандағы тіл саясаты қандай болу керек деген тақырыпқа талқылау өткізгелі жатырмыз. Бұл мәселенің өзекті және де қоғамда қызу талқыланатындығы белгілі. Әсіресе соңғы жылдары көріп отқанымыздай түрлі қоғамдық орындарда тілге қатысты дау-дамайлар туындап отырады. Оның бір себебінің бірі тіл мәселесі бұл тек қана коммуникацияға ғана қатысты емес, сонымен қатар оның саяси, геосаяси астары бар. Бірақ біз бүгін тіл саясатын тікелей мемлекеттің атқаратын қызметі аясында талқыламақпыз. Осы уақытқа дейін мемлекет тарапынан арнайы бағдарламалар жүзеге асырылды. Түрлі заңнамалық өзгерістер енгізілді. Бюджеттен қыруар қаржы бөлініп, арнайы жобалар жүзеге асырылды. Және де осы атқарылған іс-әрекеттің барлығы бүгінгі күні қандай нәтиже беріп отыр. Және де ол нәтиже тиімдірек, жоғарырақ болу үшін мемлекет не істеу керек, және де біз азаматтар не істеуіміз керек деген сұрақтың төңірегінде пікірталас жасайтын боламыз. Біздің дискуссиямыз Source Қазақстан қорының қолдауымен өтеді. Біздің бұрынғы әріптестеріміз. Және де осы мәселені талқылауға біз құрметті эксперттерді, тіл мамандарын және де зерттеушілерді шақырдық. Таныстырып өтейін. Қуатбек Дүйсенов Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Тіл білімі институтының ғылыми қызметкері. Назгүл Қожабек Степпе and World баспасының бас редакторы. Анна Климченко зерттеуші, әлеуметтік лингвист, Paperlab зерттеушісі. Және Мақсат Арзаман қазақ тілі халықаралық қауымдастығының мүшесі, аудармашы. Сонымен қатар біз білім және ғылым министрлігіне қатысты тіл саясаты комитетінің өкілдерін шақырған болатынбыз. Олар негізі келеміз деп уәде еткен. Білмеймін әлі бар ма жоқ па залда, бірақ дегенменен де осында келіп қалар деген үмітіміз бар. Регламент бойынша бізде бірінші кезеңде әрбір спикер осы тақырыпқа қатысты ойын айтатын болады. Кейін менің арнайы дайындалған сұрақтарым бар. Сосын екінші кезеңде бізде сұрақ-жауап сессиясы өтеді. Және бүгінгі біздің дискуссиямызды Paperlab'тың Facebook парақшасынан талқылауға көруге болады. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазып қалдырыңыздар. Бастайық онда. Ең алдымен мен бірінші сөзді Қуатбекке бергім келеді. Қуатбек жаңа айтқандай, Алматыдағы тіл білімі институтының ғылыми қызметкері, докторант, және де осы тіл мәселесін көптен бері зерттеп жүрген ғалым. Қуатбек, сөз өзіңізде. Жалпы осы тіл саясатына қатысты пікіріңіз қандай, және де оның қандай кемшіліктері бар, оны түзетудің жолдары бар? Жалпы тіл саясатын біз бір қалыпта, бір орында қалып қойған процесс ретінде қарастырмауымыз керек. Ол үнемі динамикалы болып, ол үнемі түрлендіріп отырады. Біз енді осы мәселені қалай қараймыз? Біз уақыт кеңістігімен өлшеп қарауға болады. Мәселені айтайық. Бізде 2000 жылдың басында тіл саясаты, тілге байланысты мәселелер көтерілгенде көбіне еститін жауап шаблонды түрде. Ол қазақпен қазақша сөйлессін деген болатын. Одан кейін 10 жылдықтар өтіп, 2010 жылдар бұл мәселе көтерілгенде көбіне стандартты жауап ол қазақша әдебиет немесе қазақша
контент көбейсін деген сияқты болды стандарт. Дегенмен қазіргі таңда қарайтын болсақ, қазақша аудитория өте көлемді, қазақша баспа өнімдері, контент, аудио-визуалды өнімдер шығып жатыр. Дегенмен бұл жерде тіл мәселесі жаңа қырдан, жаңа биіктіктен көріне бастады. Бұл яғни заң биіктігі, құқық биіктігі деуге болады. Яғни қазіргі таңда тіл мәселесі көбіне құқықтық тұрғыдан, яғни әрбір азаматтың жеке құқығы мемлекеттік тілде ақпарат алу құқығы тұрғысынан қарауымызға болады. Оған дәлел ретінде қазіргі қазақ тілін интернетте басқа да кеңістіктер талап ететін ұйымдарды келтіруге болады. Соның ішінде қазақша жаз, қазақ граммар, тіл сақшылары, тағы басқа, калькастоп, тағы басқа ұйымдар. Қозғалыстар, ұйымдар емес, шатасырмын. Енді бұл жағынан қазір қарайтын болсақ, бізде қандай мәселелер бар? Осы жағынан айтып кетейік. Біз өзіміз зерттеу жүргіздік. Зерттеуіміздің барысында біз шамамен 20 кодекс пен 22 заңды қарастырдық. Солардың ішінде біз қарапайым ғана мысал ретінде қазақ тілі және мемлекеттік тіл деген тіркестердің кездесуін статистикалық талдадық. Осыдан шыққанымыз, біздегі мемлекеттік тіл, қазақ тілі ең қорғалған, ең жақсы көрсетілген заң, ол жер қатынастары туралы заң 2016 жылы қабылданған. Олардың қабылдануында, оларда қазақ тілін қорғауына не себеп болды деген сұраққа қарайтын болсақ, оған жанама түрде сол 2016 жылы болған жер митингтер әсер еткен деуге болады. Себебі ол жерде 44 тіл кездеседі қазақ тілі. Енді біз осы жағынан келеміз де, басқа заңдарды қарайтын болсақ, мәселен айтайық, қарапайым еңбек кодексі. Еңбек кодексінде қазақ тілі, мемлекеттік тіл деген мүлдем жоқ, атымен затымен. Яғни сіз мысалы балабақшаға бардыңыз, мектепке бардыңыз, университетке бардыңыз, университет бітіріп, еңбек жолына енейін деп жатсыз. Ал балабақшада, мектепте, университетте сіз қазақша оқыдыңыз. Сіз қазақ тілінде білім алып, дайындалған мамансыз. Сөйтіп сіз еңбек нарығына кірген кезде, сіздің қазақша білім дағдыларыңыз, сіздің қазақша резюмеңіз ешқайда өтпейді. Себебі мемлекет тарапынан сіздің еңбек етуге, мемлекеттік тілде жұмыс істеуге құқықтарыңыз қорғалмаған. Немесе бұл жағынан, екінші жағынан көрсек болады. Қазіргі жағдайда кейбір IT компаниялардан көруге болады, мәселен. Өздерінің сайттарында белгілі бір лауазымдарға хабарландыру жазады. Ол хабарландыру ағылшынша немесе орысша кетеді. Сөйтіп, Қазақстан азаматы болу керек дейді оған үміткер. Сөйтіп, бұл қарапайым ғана бір хабарландыру әрекетімен сол бір еңбек нарығынан 70%-дан астам мамандарды шектеп тастап жатыр. Бұл меніңше әділетті емес, бұл дұрыс емес әрекет болып саналады. Сол үшін қазіргі таңда мемлекеттік тілдің құқықтан тұрғыдан қорғалуы өте маңызды мәселе деп санаймын. Қуатбек, көп рахмет. Расында жаңағы жер заңына қатысты қорытындыңыз өте маңызды деп ойлаймын. Бұл заңды өздеріңіз білесіздер, қабылдау барысында арнайы қоғамдық топ құрылды, оған бірнеше белсенділер кірді, және де соның нәтижесінде бұл заң ең тілдік тұрғыдан ең инклюзивті заң болып шыққан. Рахмет. Келесі сөз Назгүл Қожабек, Step and Word баспасының бас редакторына беріледі. Назгүл ханым көптен бері осы қазақ тілін қолданысы жөнінде пікір айтып, тіл жанашыры ретінде танылған азамат, әлеуметтік желілерде өте белсенді. Назгүл, сізге сөз беріледі. Рахмет. Сәлеметсіздер ма? Қолдарыңызда қазір интернет болса, Біріккен ұлттар ұйымының конвенция о предотвращении насильственного исчезновения деген конвенциясы бар, ол Қазақстан ратификациялаған. Соның қазақшасын тауып оқыңыздаршы. Оқи беріңіздер, мен ары қарай сөйлей берейін.
Қазақ тілінің қазіргі қазақ тілінің жағдайы және қазақ тілінің қолданысы дегенде біз қазақ тілінің сыртқы жалпы қоғамдағы қолданысын және қазақ тілінің өз ішкі жағдайын қатар айтуымыз керек. Қазақ тілінің сыртқы қолданысы қазір бір сөзбен айтқанда совок. Вот совок, совком, орысша айтқанда. Ал ішкі сапасы қазақ тілінің совокқа жылап көрсетін жағдайда. 80-ші жылдары тәуелсіздікке дейін қазақ тілінің сапасы әлде қайда жақсы болған. Қазір біз қазақ тілін, орыс тілінің, біз қазақша сөйлемейміз көбінесе, қазақша жазбаймыз, біз қазақ сөздермен орысша жазамыз. Осы екі мәселе тоғысып келгенде, оның бәрінің себебі бірақ нәрседен шығып тұр. Оның бәрінің себебі бізде мемлекеттен шығатын месседждердің бәрі билік органдарынан, әкімдіктер, министрліктер, қандай да бір ведомство тарапынан шығатын месседждердің бәрі орысша жазылып, этапы согласования деген болады ол жақтарда, әбден пісіп жетілгенше, мәтін әбден осы дұрыс дегенше тұтас орысша өтіп барып, ең соңғы кезеңде ал енді қазақшаға аударыңдар дейді, тек қана сол кезде қазақшаға аударып бізге береді. Бізде қазір қазақша мәтін тудыратын адам орыс тілін білуге мәжбүр. Ал орыс тілін көп жастар қазір көп біле бермейді. Қазақ тілін біледі, ағылшын тілін біледі. Шын мәнінде орыс тілін өте жақсы білмейтін адамдар қазақ тіліне аударма жасаған салдарынан қазір қазақшаның өзінің сапасы түсіп бара жатыр. Сондықтан мемлекет осы тіл саясаты саласында мемлекеттің ең бірінші істейтін ісі ведомстволардан бәрінен шығатын хабарламалардың бәрін ең алдымен қазақша жаздыру. Осы нәрсе қолға алынбай, бізде қазақ тілінің сапасы туралы да, қазақ тілінің қолданылу аясы туралы да біз ештеңе айта алмаймыз. Бастысы осы. Бізде Қазақстандың заң актілерінің бір заң актісі ғана қазақ тілінде жазылған заң. Көші-қон туралы заң ғана тұтас қазақ тілінде жазылған. Қалғаны, оны қазір бәріміз қоғамда мойындап отыр, билікте бәрі орысша жазылған, қазақшаға аударылған. Орысша жазылған, қазақшаға аударылған. Конституцияның өзі орысша жазылған, қазақшаға аударылған. Тіпті қазіргі конституцияға енгізілетін өзгертулер мен түзетулердің өзі алдымен орысша нұсқасында жасалып, одан кейін қазақша нұсқасына аударылып кіргізіліп отыр. Бәрі аударма. Біздегі заңдардың бәрі аударма. Мемлекеттің тіл саласындағы саясатының қалай десеміз, тек осы нәрсемен ғана сипаттауға болады. Заңдардың бәрі орысша. Өткенде бір заңгер досым мынандай әңгіме айтты, сот процесі жүріп жатыр дейді. Енді сотта шағымданушы тарап арызды қай тілде жазса, сот процесі сол тілде өтуі керек. Сондай заң бар. Шағымданушы тарап сотқа шағымды қазақша жазған, сондықтан сот процесі қазақша өтіп жатыр. Шағымданушы кәдімгі қарапайым азамат, жауап беруші, ответчиктер акимат. Бір-бірін түсінбейді дейді ана екеуі. Акиматтың қызметкері мен қарапайым кәдімгі азамат бір-бірін түсінбейді. Өйткені ананың сөйлейтін тілімен чиновничий казахский деген бар, ол тіл екеуі мүлде басқа. Осындай жағдайлар бар. Тіл саясаты дегенде біз нені ескеруіміз керек? Біздегі бухгалтерия құжаттары қай тілде жүреді? Орысша жүреді. Неге? Өйткені біз 1С-ке байлаулымыз. 1С қай елдікі? Бұл жерде тіпті экономикалық қауіпсіздік, заң тұрғысындағы қауіпсіздік, саяси қауіпсіздік, осы мәселенің бәрі біздің қазіргі тіл саясатына тағы да келіп тіреліп отыр. Бізде өзімізде дербес қазақ тілінде Әділет KZ сайтынан орындалған жұмыстарды тапсыру, қабылдап алу актісі деген құжат бар. Акт выполненных работ, акт приема передачи выполненных работ. Бір сөзін түсінбейсіздер. Біз оны қолдануға мәжбүрміз. Бірақ біз оны қолданбаймыз. Біз оны жөндеп алдық, өзімізге әдемілеп, қазақшалап, ананы жөндеп алдық. Біз өзара ішкі құжаттамада біз сол актіні қолданамыз. Бірақ ол құжат ретінде жарамайды. Өйткені ол ана жақтағы нұсқаға сәйкес келмейді. Бірақ біз ана жақтағы нұсқаны қолдануға арымыз жетпеді, шыдамадық. Біз оны сол күйінде 2018 жылы жөндеп алғанбыз, дұрыстап, қазақшалап, соны қолданып жүрміз мысалы. Былтыр тіл туралы заңға енгізілген түзетулерге сәйкес құжаттардың бәрі қазақша, орысша қатар ұсынылу керек. Жоқ, алдымен қазақша ұсынылу керек, қажет болса орысша ұсынылу керек. Сондықтан біз енді өзара қызмет көрсету шарттарын жасаймыз, ақысы төленетін қызмет көрсету шарттарын жасаймыз. Сондықтан оларды өзімізге ыңғайлап бәрін жөндеп алдық.
стилистикасын өзіміз аудардық, қандай да бір жаңағы форс-мажор туралы баптарын, құпиялық туралы баптарын бәрін әдемілеп, қазақшалап, кәдімгі қазақшалап өзімізге жөндеп алдық. Бірақ дау туа қалған жағдайда, қандай да бір еңбек дауы туа қалғанда немесе ақ төлеуге байланысты қандай да бір дау туа қалып, сол шартты алып сотқа жүгінсек, ол шартымыз ештеңеге жарамайды. Өйткені ана жақтағы шарттың тіліне ол сәйкес келмейді. Бізді осындай жағдайға байланып отырмыз қазір. Оның бәрінің себебі тек қана сол кезінде заңдар, шарттар, осы құжаттардың өзінің әрқайсының осынша жаңағы мынандай нысан деген төбесінде тұрады. Форма дейді. Форманың кім нысан қылып аударған, неге аударған тағы ешкім білмейді. Осындай нәрселерге біз тәуелдіміз, осындай нәрселерге біз байлаулымыз. Оның бәрін бізге ол мемлекет істеп беріп отыр. Ал енді осының бәрін қай уақытта жөндейміз, қалай жөндейміз? Бұл жөнде айтып та жүрміз, ведомстволардың бәріне айтып жүрміз. Білім және ғылым министрлігінің жиналысы болса, сол жерге де барып, орысшадан құтылыңдар, алдымен қазақша жаза бастаңдар. Бәлкім басында кішкене қиналарсыңдар, одан кейін үйреніп кетесіңдер, жаза бастаңдар, месседждардың бәрі қазақша шықсын, хабарламалардың бәрі қазақша шықсын. Қандай да бір акт жасайсыңдар ма, нормативтік, қазақша жасап көріңіздер. Қай ведомствоға барсақ та, қай министрлік өкілдерімен сөйлесек те осындай нәрсені айтып жүрміз. Айтудай-ақ айтып жүрміз, бірақ бұл жағынан әзірге ешқандай бір қорқақтау бар ма, әлде жұмыс жүрмей қалады деген бір үрей бар ма, осы жағынан әлі ештеңе қозғалып жатқан жоқ. Біз күтіп жүрміз. Журналистердің, қай журналисттен сұрасаңыздар да, неге баспасөз хабарламасы, пресс-релиз алдымен орысша жазылады, орысша шығады, журналистерге орысша таратылады, одан кейін барып біз бітіп, қашан сол ведомствоның тіл бөлімі бізге қазақшаға аударып береді екен деп күтіп отырамыз дейді. Одан кейін ол келеді қазақшаға аударылып, қараймыз да жыртып лақтырып тастап, өзіміз орысшасын қайтадан аударып аламыз дейді. Сонда қазақ журналистері ақпарат алуда да әріптестеріне қарағанда кері кетіп отыр. Ал енді мынандай жағдай, ведомстволар Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілінде ақпарат тарату үшін адамдарға ақша төлеп отыр. Өз Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілінде жазылып таратылуға тиіс ақпаратты олар ақша төлеп аудартып таратып отыр. Бұл нәрсе енді осы айтып отырған өз басыма зиян болуы да мүмкін, бірақ бұл айтылмаса болмайтын, айту керек, қандай мінберден болса да айтыла бер, талап етілуге тиіс нәрсе, және оны осы ведомство басшыларының, сол ведомствода жұмыс істеп отырған қай жерде болсын, министрліктер болсын, әкімдіктер болсын, бәрі біледі. Бәрі мойындайды, осылай істеу керек екенін біледі, бірақ бір тетігін таппай отырған сияқты, қай жерден бастасақ екен, неден бастасақ екен деп. Бұны бастау керек. Біз қазір мысалы даяшыдан қазақша талап етіп, немесе дүкендегі сатушыдан қазақша талап етіп жүргеніміз, бұл жұмыстың қасында ол түкке тұрмайды. Ол негізгі мемлекет тарапынан шығатын хабарламалар қазақша болмайынша, біз барып кассирден қазақша талап еткеніміз, немесе даяшыдан қазақша талап еткеніміз, ол түкке тұрмайды. Ал қазақ тілінің өзінің сапасы ішкі қолданыстағы, ол тағы да орыс тілінің ықпалымен неше жыл осы тәуелсіздік алғалы қатты бұзылды. Аудармашыларға қоятын талаптар стандартты жоқ, баспа ісіндегі аудармашы редакторларға қоятын тағы да талаптар, стандарттар жоқ. Тіл білімі саласындағы ғалымдардың еңбектері көпшілікке жетпейді. Жалпы осы тіл саласында қадағалайтын қандай да бір нормативтер жоқ. Кез келген, мысалы, медицина тілі қазір аса өзекті болып отырған медицина тілі коронарное кровообращение деген бекітілгені тәждік қан айналымы екен. Қазіргі қазақ тілінің жағдайы туралы сіздер білуге тиіс нәрсе осы, тәждік қан айналымы. Рахмет. Рахмет. Бұл парадокс жағдай, жалпы біздегі мемлекеттік қызметте жұмыс істейтіндердің 90% қазақтар, бірақ ең аз қазақыланған қазақша қызмет көрсетуде үлкен проблемалар қалып отырған осы мемлекеттік ведомстволардан шығатын қазақша контент, қазақша материалдар болып тұр. Ал мынау мемлекеттік тіл саясаты бағдарламасы бойынша 2020-2025 жылға арналған олар айтады,
қазіргі уақытта құжаттардың жаңа документ оборот 93% қазақ тілінде жүреді дейді. Бірақ мәселе санда емес, сапада болып тұр. Назгүл ханымның сөзіне сәйкес. Онда я хочу передать слово Анне Климченко. Анна проанализировала государственную программу языковую, программу функционирования языков, которая действовала с 2011 по 2019 года, 10-летняя программа, и готова поделиться своими выводами. Аня, пожалуйста. Мен қазақ тілін қазір үйренемін, бірақ менің деңгейім жоғары емес, сол себептен мен орысша айтамын. Так. С чего хотела начать? Массовый голод в 30-е годы, боевые потери во время Второй мировой, репрессии, миграционный приток из других республик СССР и переселение русских — это все факторы, которые повлияли на то, что в КЗССР разные национальности использовали русский язык как лингва франка, а казахский язык, соответственно, был отодвинут на второй план, о чем социолингвисты современные пишут в своих работах, такие как Айнур Кульжанова, Жулдыс Магулова. И именно вот это нам досталось в качестве наследства от советского прошлого. И вот это эхо колониализма до сих пор отдается, и до сих пор очень сильно ощущается его влияние. И поэтому языковая политика — это вот одна из главных вещей в Казахстане, на мой взгляд. Языковая политика у нас реализуется на основе государственных программ. Их разрабатывает Министерство образования и науки РК. И да, вот прошлая госпрограмма, как уже было озвучено, была расписана на 2011-2019 годы. И она состояла из 4 больших направлений, то есть это овладение казахским языком, его широкое применение, развитая языковая культура и развитие лингвистического капитала казахстанцев. И у каждого этого направления были свои задачи, в первую очередь. Также были показатели результатов, то есть чего нужно достичь, какие конкретно целевые индикаторы, чтобы задачи можно было считать выполненными. И также мероприятия, то есть конкретные действия для достижения конкретно поставленных задач. Например, если взять первое направление, овладение казахским языком, то для этого целевые индикаторы были расписаны по годам, и к 2019 году доля населения, владеющего казахским, должна была составить 90%. И здесь из этой формулировки можно уже отметить одну из главных проблем государственной программы — это насколько неточно сформулированы многие задачи, и показатели и мероприятия. То есть это критиковали журналисты. Например, в 2018 году вышла статья под названием «Министр оптимист. Сколько на самом деле граждан страны владеют казахским». И авторка статьи Исабаева пишет, что министр культуры и спорта заявил, что 83% казахстанцев владеют казахским, но он не дал никаких деталей, то есть как это было анализировано и что имеется в виду под владеющими, потому что Исабаева сделала предположение, что всех, кто может сказать пару фраз, отнесли к этим 80%, которые якобы владеют языком. И точность формулировок также важна, когда прописывают конкретные мероприятия, на организацию которых выделяют финансирование. Например, 300 миллионов ушло на, цитата, «мероприятия в рамках госсоцзаказа в целях расширения применения государственного языка и на повышение его востребованности». Все. То есть 300 миллионов
И возникают вопросы, то есть какие это были конкретные мероприятия, сколько их было, почему 300 миллионов на них выделили, и как эти мероприятия повлияли на повышение востребованности. То есть все эти вопросы остаются без ответов. Следующий проблемный момент — это сосредоточенность нашей языковой политики на количественных измерениях, на количественном измерении прогресса. То есть составители госпрограммы, можно сказать, идут по пути наименьшего сопротивления и предлагают отслеживать успехи в языковой политике с помощью только того, что можно количественно измерить. Например, госпрограммой предусмотрено увеличить количество учителей казахского, но это не предусматривает контроля качества и квалификации учителей. То есть изначальная цель не в том, чтобы подготовить как можно больше учителей казахского, чтобы они, чтобы повысить качество преподавания и обучения, соответственно. Еще в госпрограмме есть такая цель — продвижение, распространение казахского. И индикатором было то, что ежегодно на популяризацию казахского языка выделяли 10% госсоцзаказа. Но по такому индикатору можно оценить усилия, то есть, выделялись деньги, прилагались вот какие-то усилия для популяризации языка, но индикаторы должны показать в итоге, достигли мы какой-то цели или не достигли. То есть по количеству выделенных денег нельзя это проверить. Теперь пару слов о финансировании, которое выделили на прошлую госпрограмму. С 19 по 20 года это было 19 миллиардов тенге. Здесь еще стоит отметить, что в госпрограмме полностью не расписывается, сколько денег планировали закладывать на каждую конкретную задачу. То есть они расписали, что планируют потратить только 7 миллиардов тенге, и то, когда речь идет о местном и госбюджете. А вот как они, куда делись 12 миллиардов, вот где они прячутся. То есть есть мероприятия, которые сказано, что, например, их финансирование предусмотрено в рамках республиканской бюджетной программы 003. Не знаю, я думаю, что я неплохо гуглю, но я не смогла нагуглить эту программу, и вот сколько было потрачено вот в рамках этой программы 003. И невозможно точно сказать, сколько денег все-таки было выделено на каждую определенную задачу. И отталкиваясь от этого, сложно посмотреть, как расставлены приоритеты в госпрограмме, потому что, например, я посмотрела на все задачи, где суммы были указаны, и самая большая статья расхода, которая вот была заявлена, для меня оказалась очень неожиданной. Вот опять-таки, это та сумма, которая была прописана, да, самая большая, которую я нашла. Более 2 миллиардов из 19, 2 миллиарда из 19 было выделено на государственные топографические и тематические карты, на каталоги географических названий на государственном языке. То есть программа у нас по развитию языков, а 2 миллиарда на карты. Для сравнения, сколько, вы думаете, потратили на бесплатные курсы казахского для изучения всеми желающими? Сумма была в 2 раза меньше, это был лишь 1 миллиард тенге. Еще один минус прошлой языковой политики Казахстана, точнее госпрограммы, это то, что при ее разработке не учитывали мнения граждан, недостаточно учитывали. То есть это касается в первую очередь перехода казахского языка на латинскую графику. И когда было принято это решение, проводили очень много опросов, Демоскоп проводил, вот по их статистике, 60% молодых людей не считали нужным этот перевод на латиницу. И, соответственно, когда настроение населения не благоприятствует реализации какой-то реформы, особенно такой масштабной, то это займет больше времени, сил и денег. И последний момент, что не работало в госпрограмме, это нереалистичность некоторых поставленных задач. В особенности это касалось внедрения трехязычия в образовании. То есть, когда планировали, уже
сказали, все, вот теперь мы проводим предметы, преподаем предметы, естественно, математического цикла на английском, не учли готовность системы образования, то есть не было учебников, там, скажем, физики на английском, не было программ подготовки учителей-предметников, не владеющих английским языком, и также нужно было как-то стандартизировать методическое обеспечение для учителей. То есть к реализации развития трехязычной модели обучения подошли без надлежащей предварительной подготовки. Вот. И учитывая все вышесказанное, при постановке целей языковой политики Казахстана нужно, во-первых, апеллировать не к количеству проведенных мероприятий или вложенных средств, а к качеству реализации конкретных задач. Во-вторых, избегать неточных, расплывчатых формулировок. В-третьих, при распределении финансирования расставлять приоритеты и выделять больше денег на то, что действительно имеет первостепенное значение для языковой политики Казахстана. Также ставить выполнимые, продуманные, реалистичные задачи, пусть они даже будут менее амбициозные, но достижимые, в соответствии с оценкой и анализом текущей языковой ситуации. Ну и также учитывать отношение населения и готовность граждан к любым новшествам в языковой политике Казахстана. Спасибо. Спасибо большое, Анна. Насчет языковых курсов бесплатных, тоже вот я нашел информацию, что на сегодняшний день действует около 100 бесплатных языковых центров, курсов, и в 2019 году почти 71 тысяч человек прошли эти курсы. Но опять же мы не знаем в итоге, какой был уровень владения до посещения этих курсов и после завершения курсов. То есть миллиард тенге, получается, государство выделило, но результат мы не имеем возможности оценить. Вот. На самом деле тоже еще один большой вопрос. Келесі спикеріміз Мақсат Арзаман, қазақ тілі халықаралық қауымдастығының мүшесі, аудармашы, бірнеше қазақ тіліне қатысты жобалардың бастаушысы, жетекшісі. Мақсат, өзіңізге сөз кезегі. Қалай естіліп жатыр? Бәріңізге салют, малейкум. Шақырғандарыңызға рахмет. Мен жалпы бір шағын мәселелерді айтқым келеді, бірақ Анна ханым айтпақшы, реалистичный задачаларда бұл. Мысалы, телефондағы қолданбалар, Windows, Mac деген сияқты құрылғыларыңыздағы қазақ тілінің мәселесі, немесе Facebook'тағы қазақ тілі, яғни бағанада талқыладық. Мысалы, сіз тек дейсіз ғой адамдарды Facebook'та немесе Telegram'да. Сол кезде жалғау жалғану керек, септік жалғауы. Пәленшенің деген жалғау жалғанбайды, өйткені ол тек, оның ішінде бір код жатыр да, оған жалғау жалғанбайды. Бірақ оны реттеуге болады. Оны қалай реттейді? Негізі бұл мәселе, неге бұл мәселе? Өйткені осындай шағын нәрселер кішкене қоғамның қазақ тіліне деген қатынасын, визуалдық қарым-қатынасын бұзады сәл. Өйткені бір визуал нәрсе әдемі болғанын қалайды адам бірден, жүйелі болғанын қалайды. Сондықтан қарапайым тегтің мәселесі жалғау жалғанбайтыны проблема жасап тұрады. Қалай шешіледі бұл? Мысалы, Unicode деген ұйым бар. Мен қазір өзім IT маман емеспін, бірақ менің IT әріптестерімнің мен жеткізсін деп сұраған ақпаратын жеткізгім келіп отыр. Жаңағы Unicode деген ұйым бүкіл әлемдегі таңбалардың жиынтығын сақтап отыр. Халықаралық ұйым, ақш-та, Сан-Францискода орналасқан. Және оларға байланысқа шығу керек. Жай жеке тұлға ретінде олар көп қарастырмайды. Егер үкімет шықса, бірден қарастыру мүмкін. Сөйтіп, жаңағы жалғаулардың тізімін, септік жалғауының қандай да бір жалғау, шылау болсын, дұрыс орналасуын, дұрыс қоюын, ережесін беру керек. Ол ереженің бәрін, мысалы, тіл білімі институты реттеп беру керек.
ары қарай тіл комитеті ма біреулер бекіту керек, сөйтіп ары қарай Unicode-ға жіберу керек. Осылай мәселе шешіледі. Тіпті сан есімдер бірінші, екінші, үшінші. Соған ш деген жалғау, біреу жуан, біреу жіңішке, сол да дұрыс көрсетілмейді қарапайым сіздің девайсыңызда. Сол үшін бұл маңызды. Мен осыны айтқым келеді. Бірінші практикалық десе болады. Бұны біз күнделікті көріп жүргендіктен маңызды. Сосын тағы да бір айтқым келетіні, жаңа мемлекеттік программалар, қазір мен халықаралық қазақ тілі қоғамы деген ұйымда жұмыс істеймін. Олар біз яғни халықаралық қазақ тілі қоғамы бір қазақша жаз қозғалысымен бірлесіп жоба бастадық. Жобаның мақсаты не? Көрнекі ақпарат туралы заңның жүзеге асыруын қадағалау және соны көмектесу. Көрнекі ақпарат деген не? Ол визуал ақпарат, яғни маңдайша, мәзір, прескурант, бланк және тағы да басқа осындай ұсақ-түйек нәрселер. Бірақ маңызды тағы да визуал нәрсе, ол күнде көреміз, күнделікті біздің санамызға кіріп жатқан нәрсе да. Сондықтан біз қоғам ретінде, халықаралық қазақ тілі қоғамы ретінде сол мәселені қалай шешіп жатырмыз? Біз арнайы брошюралар, ақпараттық парақша дайындадық және жұмыс тобын құрып 10 шақты адам, 20 шақты адам бір нысандарға, бизнес нысандарға көбінесе біз брошюраны таратамыз, колл-центрдің номерін береміз. Аударма бойынша сіздерге қате бар деп айтамыз, немесе қазақша жоқ, маңдайшаларыңызда мәзір қазақша жоқ. Біз соны аударуға көмектесе аламыз, консультация береміз деп түсіндіреміз. Неге бұл не үшін керек дейді? Заң сондай дейміз. Сіз қазір заң бұзып тұрсыз. Кейін ары қарай сіздің заң бұзушылығыңыздың алдын алу үшін, ешқандай шиеленіс болмау үшін, біреу келіп видеоға түсіріп, қазақша қайда деп әңгіме айтпау үшін осы мәселені алдын алу бойынша осындай жұмыс істеп жатырмыз. Осы айтқым келген екі мәселе. Тыңдағандарыңызға рахмет. Көп рахмет, Мақсат мырза. Мақсат мырзаның арқасында менің телеграмымда қазақ тіліне көшті. Өте басында бір ыңғайсыздау болды, бірақ қазір үйренішікті нәрсеге айналып кетті. Жалпы біз қазақша жаз деген қозғалыстың белсенділері телеграм қолданбасын қазақшаға аударды. Ол өз бастамаларыңызбен, иә. Негізі бұрында әртүрлі адамдар аударып бастаған, бірақ олар тастап кетіп жатты, немесе бітпей қалды. Ол күнде жаңара беретін нәрсе телеграм. Оның мәтіні күнде жаңағы жолдары жаңарып отырады, сондықтан оны аударып жаңартып отыру керек. Сөйтіп біз аудардық, 100% болды. Қазір ендігі мәселе оны тарату. Оны телеграм әлі ресми илеткен, ресми статус берген жоқ ол аудармаға, бірақ қазір бета статуста. Бета деген ол сілтеме арқылы таралады. Біз сол сілтемені телеграмның ішіне жан-жаққа таратып жүрміз. Егер мүмкіндігіңіз болса, орнатып алыңыз, кейін бір жерде жариялаймыз. Мүмкін Paperlab'ның парақшасына да жариялап жүреміз. Енді бір проблема Назгүл ханым айтып отқан. Біз админ деген сөзді әкімші деп аудардық. Негізі ол Назгүл ханымның пікірінше қате аударма. Менің пікірімше емес, жалпы қазақ тілінің ережесі. Қазақ тілінің ережесі бойынша да дұрыс әрине. Сондықтан біз осындай ұсыныстарды қабылдап жатырмыз түзету бойынша. Осы телеграм қазақша бар, қолданыңыздар. Жарнамалық үзіліс болатын бұл. Жақсы. Расында да осы соңғы уақыттағы бірнеше азаматтық белсенділердің қолымен жүзеге асып жатқан бірнеше жоба бар. Олар енді жаңағы Қазграммар бар, қазақша сөйле бар. Соларды әбден жаңағы іс-әрекеттері бірден нәтиже бергенін көріп жатырмыз. Сосын жаңағы қазақ тіліндегі контентке байланысты бізде қанша жылдан бері мемлекет неге аудармайды, мемлекеттің аударған дүниелер неге сапасы деп
қаншама біз қоғамда қызу талқылау жүрді. Бірақ соңғы уақытта жеке баспалар шықты, оның бірі Step and World, және олардың кітаптарының сапасын енді көпшілік оқырман қауым жоғары бағалап отыр. Яғни ешқандай мемлекеттің қатысуынсыз ақ жеке коммерциялық жоба ретінде қаншалықты жаңағы сапалы қазақша контент шығаруға болатынын дәлелдеді бұл кісілер. Осы енді айналып келіп барлығы таяқтың екінші ұшы жаңағы мемлекеттік саясатқа келіп тіреледі. Неліктен біздің мемлекеттің саясаты жаңағы қыруар қаржыға қарамастан нәтижесі төмен. Коррупция мәселесі. Енді біз енді кез келген мемлекеттік саясатты алып қарасақ болады ғой, ол енді мемлекеттік басқару контекстінде қарастыру керек. Және де менің бір көтеретін бұндағы мәселем мынау қазақ тілінің бүгінгі жағдайы мәселесі. Егер жаңағы біздің зиялылар бар, түрлі жаңағы атқамінер шенеуніктердің кейбіреулері де осы қазақ тілі туралы айтқанда үлкен пафоспен айтады. Жаңағы мақалаларды ашып қарасаңыздар, тіл деген ол ұлттың жүрегі, ұлттың діңгегі, қазақ тілге төніп тұрған қауіп, ұлтқа төніп тұрған қауіп деген сияқты бір сондай үлкен бір дискурс бар, оны бәріміз көреміз, бірақ ол дискурстың ішінде нақты бір рационал нәрсе өте аз. Осыған байланысты мынау Жұлдыз Смағұлова деген КМЭП университетінің профессоры бар, әлеуметтік лингвист. Сол кісінің пікірі бойынша қазақ тіліне қатысты қоғамда моральная паника тым көп дейді. Шын мәнісінде дейді, қазақ тілі ол әлем қолданатындардың саны бойынша әлемдегі озық 100 тілдің ішіне кіреді дейді. Яғни әлемде 5-6 мың тіл болатын болса, соның ішіндегі 100 озық тілдің бірі осы қазақ тілі. Яғни қоғамдағы осындай бір алармистік көңіл-күй, оның оған негіз жоқ деген пікір айтады. Осыған байланысты жаңа Қуаныш Тасанбекова деген Цукуба университетінің доценті бар, ол кісі де айтады, бізде дейді тіл мәселесін ол көбінесе қоғамның назарын басқа жаққа бұру үшін пайдаланады. Сондықтан да тіл мәселесінде шын мәнісінде де жаңа үлкен бағдарлама қабылдап, оған қыруар қаржы бөлетіндей ондай бір деңгейде емес дейді. Оның орнына осындай байбалам сала бергеннен гөрі нақты мәселелерді, нақты жаңағы жобаларды жүзеге асыру арқылы әлдеқайда көп нәрсе істеуге болады деп пікір айтып жатыр. Осы төңіректе мен спикерлерге сұрақ қойсам деп едім. Жалпы Қуатбек, сіздің пікіріңіз қандай? Расында да осындай байбалам салатындай жағдайда ма қазақ тілі, жоқ әлде шын мәнісінде де бұл бір қоғамның назарын аудару секілді бір манипуляциялық жайттар кездесе ма? Алдымен жауап бермес бұрын бір кішкене кішкене ауытқу жасайын, рұқсат болса. Бізде Ахмет Байтұрсынұлы тіл білімі институтында әлеуметтік лингвистика бөлімі 2021-ден бастап жұмыс істейді. Және біз осы бөлім ашылғалы бері тілдің қоғамдағы орны, қоғамдағы қолданылу аясында зерттеулер жасап жүрміз. Бұл зерттеулеріміз бір ұшы ертең біз жаңа жазу жүйесіне көшкен кезде бізде қандай мәселелер туындайды және қандай бізде өзгерістер болады, соны модельдейді. Екінші жағынан бұл зерттеулер қазіргі нақты қазақ тілінің жай күйі мен оның болашақтағы даму динамикасын болжау, сонымен қатар қазіргі жағдаймен осыдан 25-20-30 жыл бұрынғы жағдаймен салыстыру мақсат етеді. Осы сіздің айтқандарыңызға сай енді жауап беруге тырысайын. Жұлдыз Смағұлова ханым өте дұрыс айтады. Этнолог жобасының мәліметінше қазақ тілі әлемдегі 7000 тілдің ішіндегі топ 100-ге кіреді. Ол факты. Оны өзім ойлап тапқан жоқпын, оны басқа шенеуніктер шығарған жоқ. Ол ғалымдардың көптен жылдан бері мойындаған фактісі. Енді бұл 100 тілдің ішіне біз қашаннан бері бармыз деген сұрақ туындайды. Бұл әлемдегі 100 ең көп сөйленетін тілден біз өте ерте замандардан бармыз. Жалпы қарайтын болсақ, нақты статистикамен 1996 жылы сол этнолог жобасындағы әлемдегі 100 ең көп сөйленетін тілге түркі тілдестерден 6 тіл кірген. Түрік тілі, Әзірбайжан, өзбек, қазақ, ұйғыр, татар. Соның ішіндегі қазақ тілі ол рейтингте 95-ші болып тұр 100-дің ішінде.
Енді біз осы 95-ші жылдан ары қарай жүріп 2019-ға өтейік. Яғни 25 жыл өтті. 25 жылда бұл көрсеткіш әлемдегі ең көп сөйленетін 100 тілдің ішінде түркі тілдестерінің 4 тіл қалыпты. Олар түрік, Әзірбайжан, өзбек және қазақ. Ал қазақ тілі бұл рейтингте 1995 жылмен салыстырғанда 6 дәрежеге көтеріліп 89-шы ең көп сөйленетін тіл болып келді. Яғни бұл бұлай алармисті көзқарас бар, ұрыс бар, керіс бар, бірақ фактінің аты факты. Біздің тіл ол тек қана өміршеңдігін сақтаған жоқ, ол ары қарай дамып келе жатыр, ары қарай өсіп жатыр. Ал қазіргі таңда біздің мәселеміз, бізде оны көпшілік адам біле бермейді. Яғни бізде көпшілік адам ақпарат жоқ, олар хабарсыз. Олар өздерінің сөйлеп жүрген күнделікті бір-бірімен сөйлеп жүрген тілінің дәрежесі қандай екен, оның қандай оған құқықтар мен мүмкіндіктер беретіні хабарсыз. Ал қазіргі таңда осы хабарды көпшілікке жеткізу, яғни көпшіліктің өз-өзін сыйлауы, өз-өзін жақсы көруі керек. Өз-өзін біліп, яғни өзінің ортасында ана тілінде ақпарат алуды талап етуі, сұрауы қажет. Осы жағынан әрекетіміз болса, біз нәтижеге жеткіземіз. Ал мемлекеттік бағдарлама тұрғысынан айтатын болсақ, бұл жерден де динамика байқауға болады. Бұл жерден де өзгерістер бар. Бұл ретте біздің жиналып жатқанымыз, біз бұл процестің, бұл үдерістің бір тарапы ретінде мемлекеттік мекемелерге, органдарға келесі мемлекеттік тілді бағдарламасын қалай өзгерту керек, оны қалай бағыттау керек деген сұраққа жауап іздеп келдік. Және бұның бағыты осы жерде анықтаймыз деп ойлаймын. Рахмет. Көп рахмет. Назгүл ханым, қалай ойлайсыз, жалпы мемлекет қазақ тілі курстарымен айналысуға тиіс па? Қаншалықты бұл қажет нәрсе, жаңағыда тегін курстар ашып беру? Мемлекет контенттің бәрін қазақша қылып тастау керек. Сондай үйренбеске амалы қалмайды басқа адамдардың. Басқа амалы болмайды. Курс деген ол қандай? Курстың методикасы, мысалы, мектептерде қазақ тілі міндетті пән. Ал қазір университетте оқып жүрген студенттердің қанша пайызы қазақ тілін орыс тілімен бірдей деңгейде біледі? Қанша орыс класстарын бітіріп шыққан, орыс класстарын бітіріп, орыс мектептерін бітіріп, университетке түскен жастар қаншалықты қазақ тілін біледі? Ол мектепте міндетті пән. Кәдімгідей аптасына өзінің белгіленген сағат саны бар. Ол жерде мұғалімдер кәдімгідей айлық алып отыр. Мұғалімдер біліктілігін арттыру курстарына барады. Ол жерде мұғалімдер, олардың да басқа пән мұғалімдері қатарлы, жаңа методист, зерттеуші, тағы қандай эксперт деген біліктілік деңгейлерін алады. Студенттердің қанша пайызы қазақ тілін өте жақсы деңгейде біледі? Тіпті өте жақсы демей-ақ қояйық, қанша пайызы біледі? Білмейді. Тіпті қазақ мектебін бітірген бала запросто барып орыс тілінде университетке түсе алады. Орыс мектебін бітірген бала қазақ тіліндегі қазақ тобына барып оқи ала ма? Оқи алмайды. Онда тегін курстың не керегі бар? Біз оқыту жарайды, қазіргі мысалы 30-дан асып кеткен, 40-тан асып кеткен мақұл, ол кісілерге қандай да бір контент ұсынып, бір үйрету шараларын жасауға болатын шығар. Бірақ 91-ші жылдан бері дүниеге келген 30 жастағы адам мектепте ол қазақ тілін оқыды. Университетте алғашқы 2 курс қазақ топтарына, біз оқыған кезде қазақ топтарына 2 курс, 4 семестр орыс тілі оқытылады. Орыс топтарына 4 семестр аптасына 2 сағаттан қазақ тілі оқытылады. Менің орыс группасындағы курстастарым менің орыс тілін білгенімдей қазақ тілін білген жоқ. Білмейді де, әлі күнге дейін білмеген. Неге? Біз бірдей шарт жаңа одинаковые условия. Мен қазақ тілінде оқимын, пәндердің бәрі қазақ тілінде, және аптасына 2 сағат емес, 2 пар болды біздің кезімізде, 80 минуттан 160 минут маған аптасына орыс тілі оқытады, 4 семестр, 2 курс бойы. Тура сондай орыс группасына 160 минуттан 2 пар аптасына тура солай оқытылады. Неге орыс группасында оқитын менің курстастарым менің орыс тілін білгенімдей, неге олар қазақ тілін біліп шықпайды? Мектепте орыс тілі қазақ сыныптарына қанша сағат оқытылса, орыс сыныптарына тура сонша сағат қазақ тілі оқытылады.
Неге қазақ мектебін бітіріп шығатын бала ОБТ-да орыс тілінен емтихан тапсырады, орыс мектебін бітіріп шығатын балаға ОБТ-да қазақ тілінен емтихан келеді? Неге нәтижесі бірдей емес? Неге? Осы сұрақтың шешімін біз жауабын алған күні біз білеміз сол күні қазақ тілін үйрететін тегін курстар керек па, керегі жоқ па? Сіздер қалай ойлайсыздар, керек па? Осы жағдайда біз біркелкі бізге беріліп отырған шарт, беріліп отырған әлеуметтік мемлекеттен беріліп отырған білім берудегі жағдай біркелкі. Ендеше неге біз тағы да бір қосымша жағдай жасауымыз керек? Яғни мемлекеттің тікелей міндеті ол қазақ тілінде беретін білім сапасын арттыру, иә? Білім сапасы, мемлекет бұл жағынан, енді обалы не керек, бұл жағынан жоғарыдағы ниет түзу дейді ғой, қазақша айтқанда. Оқу бағдарламалары бар, әдістемелік кабинеттер бар. Бәрі жасалып жатыр, бірақ бір нәтиже жоқ. Неге? Істелуде, неге? Неден іздейміз? Мектептен іздейміз ба? Мұғалімдерден іздейміз ба? Балалардың мотивациясынан іздейміз ба? Мұғалімдердің мотивациясын талап дұрыс қойылмай ма? Емтихан сұрақтары дұрыс емес па? Оларға бір шарт қойылмай ма ары қарай? Неге? Жақсы, бұл сұрақты кейінгі дискуссияға қалдырайық. Өте бір күрделі комплекс мәселе болғандықтан оның жауабы да күрделі болады. Бірақ та мен қазір қоғамда байқап жүрген нәрсе, ол осындай күрделі мәселені бір оңай жолмен шешуді ұсынып жатады. Ол шешу жолы ретінде көп айтылып жүрген нәрсе, ол заңдағы, оның ішінде конституциядағы орыс тіліне қатысты бапты алып тастау. Соңғы уақытта бұған дейін де бірнеше қоғам қайраткерлері жаңағы тізім жинап, қол қойып, үкіметке сондай талап қойған болатын. Соңғы мына конституцияға референдумға байланысты бұл мәселе қайттан туындап отыр. Яғни бұл да жаңа күрделі мәселені бір тез бір ғана шешімменен бір шешіп тастау сияқты көрінеді мен өзім үшін. Вот, Аня, к вам вопрос. Вот все-таки в чем должен быть приоритет государственной языковой политики, да, учитывая, что языковая политика это не только про казахский язык, но и другие языки, про русский язык, например. То есть вообще вот как человек, который, вот, скажем так, изучает казахский язык, вот как вам видится эта политика, насколько она предрасположена для того, чтобы люди изучали казахский? Так, это очень, конечно, сложный вопрос. В плане поддержания других языков и в плане продвижения казахского вот эти две цели как-то для многих кажется, что нереально осуществлять одновременно, но, по-моему, нужно стараться все-таки как-то поддерживать. Здесь вот я соглашусь и с Токаевым, и с парламентом, которые постоянно напоминают людям, что нужно не дискриминировать другие языки, но при этом казахский язык должен быть все-таки в приоритете, я считаю. Но он не в приоритете. Но не в приоритете? Он не в приоритете. Неге? Неге, потому что у нас в Конституции прописано, что в государственных органах наравне с казахским языком официально используется русский язык. Это ли не дискриминация? Это дискриминация казахского языка. То есть в Конституции не должно быть упоминания русского? Вообще Конституции на русском языке не должно быть. В Республике Казахстан не должно быть. Конституция должна быть только на казахском языке. Я так не знаю. Мне это кажется нормально. Хорошо, рахмет. Мақсат, сіздің пікіріңіз жаңағы тілді құқық туралы айттыңыз, тіл өзіңнің тіліңде ақпарат алуға деген құқықтың қорғалу мәселесі. Осыған байланысты қазақ тілділердің құқы қорғалады ма жалпы? Қазақ тілінде ақпарат алуға, оның ішінде жаңағы мемлекеттік органдар тарапынан. Қорғалу жағы бар, әрине заңды тұрғыдан, бірақ ол жүзеге асырылмайды. Өйткені қоғам мүшелерінің, жалпы халықтың көбі осындай заңды түрде талап ете аламын деген ой келмейді. Біріншіден неге? Өйткені ол
олар орыс тіліне үйреніп қалған. Жалпы үйреншікті нәрседен арылу өте қиын. Тіпті қарапайым телефоныңызды қазақшаға аударған кезде басында түсінбей қаласыз, қандай сөздер қайдан шықты деп. Сол сияқты, ал енді оны жүзеге асыру үшін өз құқығыңызды, оны түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек. Жаңағы айтқандай көрнекі ақпарат түсіндіру керек. Жалпы мүмкін бұрын құқықтану деген сияқты сабақ пәнге соның бәрін енгізу жөн болар. Мектептерде мысалы сондай мәселе. Жалпы тіл мәселесіне келгенде мен билингвалдықты қолдаймын. Орыс тілінің конституциядан алынып тасталуын ол талқылауға болады, шексіз. Бірақ ең алдымен орыс тілділер, жалпы Қазақстанның әрбір азаматы екі тілді де жетік меңгеріп, екі тілде бір-бірін түсіне алатындай сөйлесе жақсы болады. Мысалы, мен қазақша сөйлеп тұрамын да, мен өткенде бір дүкенге хабарластым, бір сертификат сұрауға. Ол кісі, мен қазақша білмеймін, сағат 4-тен кейін болады, қазақша білетін маман деді. Онысы мен айттым, мүмкін түсінісіп көреміз, мен қазақша айтып көремін, сіз орысша айта беріңіз дедім. Ол жоқ деп қоя салды. Сөйтіп мен қайтадан шалдым, ол да қайтадан қоя салды. Сөйтіп бір әріптесім орысша сөйлесіп, мәселені шешті. Осындай құқықтық, осындай кішкене дискриминейшн бар да арамызда. Бірақ жалпы сондай деңгейде болуымыз керек қоғам. Мен қазақша сөйлеймін, сен орысша сөйлей бер, маған окей. Ең бастысы сен мен толық түсінуім керек та, 100%. Өйткені мен сені әлде қашан 100% түсініп тұрмын. Осындай мәселе, осындай тұрғыдан, осындай позициядамын әзірге. Бір ауыз қоссам болады? Иә. Біз мемлекеттік органдардан, банктерден қазақша қызмет көрсету, талап ету қақымыз бар, және біз оны жап-жақсы талап ете аламыз. Халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметкерлері 99% қазақша сөйлейтін жастар. Басқа ұлт өкілдерін, мысалы, мен Алматы қаласында қанша осы халыққа қызмет көрсету орталығына барып жүріп, шын мәнінде ол жақта жұмыс істейтін 99% қазақ жастар. Және олар қазақ тілінде маған қызмет көрсете алады. Және олар қызмет көрсетеді. Бірақ мемлекеттік қызметтердің визуал мәтін формасының сапасы біртүрлі құбылыстар. Біртүрлі құбылыс. Мен білетін қазақшаға сәйкес келмейді біртүрлі. Және мен ол жерде, әрине мен орыс тілін өте жақсы білетін адам ретінде, ананы қате мәтіннің өзін орысшаға аударып, мен оның дұрыс нұсқасын ойымда қалыптастыра аламын, және мен оны түсіне беремін. Бірақ бізде қазір қазақ тілі орыс тілінен аударма жасағанның ықпалынан қазақ тілі қисыннан айырылып бара жатыр. Қазақ тілінде мүлде мысалы 2-3 жұрнақтың құлы болып кетті қазақ тілі. Орыс тіліндегі сөздерді аудара бергеннен 2 жұрнақ 3 жалғаудың шаблонына байланып қазақ тілі тек қана солай кетті. Мысалы, жаңа Серік мырза, мемлекеттік басқару деп айттыңыз ғой, ол қисынсыз тіркес. Мысалы, біз мемлекеттік басқару деген бізге сіңіп кетті, государственное управление. Ол мемлекетті басқару. Өйткені біз орыс тілінің өзінің қисынына жүгінсек, государственное управление – это есть управление государством. То есть органы управления всем государством. Ол мемлекетті басқару. А біз онда ешқандай нюанстарына ешқашан үңіліп көрген жоқ. Біз аударма жасаған кезде ведомстволар аударса да, жай аудармашылар, институттар, ғылыми, әдебиетті аударсақ та ештеңесі. Государственное ма мемлекеттік? Бар салада осы. Қазақ тілі орыс тілінің екі жұрнағы мен 2 жалғауының құлы болып сол шаблонға кіріп кетті. Бұл шаблон жалғаса береді, біз бұдан ешқашан енді арыла алмаймыз. Өйткені бір жұрнақты государственное управленияны жөндеп мемлекетті басқару деп өзгерту үшін біз 1045, қазіргі жастардың тілін айтқан, 1045 нормативтік актіге өзгерту енгізуіміз керек. Және бұл өте көп. Қазақ тілінің қисыннан айырылып қалдық. Біз тек қана енді арғарай осы орыс тілінен аударып алған шаблондарымызға ғана байланып өмір сүреміз. Бәлкім жөндеп үлгерерміз, бәлкім. Бір сөзді болса да, 2 сөзді болса да түзетіп үлгерерміз. Бірақ ол өте үлкен ауқымды шаруа болып кетті. Қазір бұл қазақ тілінің өзінің сапасына. Енді мен сіздерге бағана жаңағы айтып едім ғой, конвенция о ненасильственном исчезновении, о насильственном исчезновении. Оқып көрдіңіздер ме? Бір сөзін түсіндіңіздер ме?
Вот міне осы жерде менің біріккен ұлттар ұйымының осындай конвенциясын өз ана тілімде оқу құқығыма осы жерде мен мысалы нұқсан келіп тұр. Мен амал жоқ оны барып орысша оқимын. Маған өйткені анандай мәтін ұсынып отыр, менің амалым жоқ басқа. Рахмет. Мемлекетті басқару дегенді маған өзіме жаңалық болып отыр. Бүгіннен бастап дұрыс айтатын боламын. Бірақ сізге өте қиын екен, күнделікті жүріп, қанша қатені байқалап жүру деген қандай стресс. Рахмет. Енді жаңа маған Мақсат мырзаның айтқан идеясы ұнады. Бұл қостілділікті бір норма ретінде қабылдау. Орыс тілдер тарапынан да, қазақ тілдер тарапынан да. Егерде бұл идея көпшілікке тарайтын болса, шынымен де көп конфликтілерді болдырмайтын сияқтымыз. Себебі, мысалы үшін қазақша сөйлеп тұрған кезде, қазақша білмейтін адам, ол менен қазақшаны күтіп тұр деп ойлап, оған орысша жауап беруден қымсынуы, одан қысылуы мүмкін көп жағдайда. Ал егерде мен орысша сөйлеп бергенде ол дұрыс қабылдайды, мен оны басты түсініп тұрмын деген бір түсінік болатын болса, онда біздің қоғамдағы бір коммуникация жеңілдейтін сияқты. Мен өзімде әлеуметтанушы ретінде, социолог ретінде білетін нәрсем, біз жаңағы сауалнама барысында сұрақ қоямыз, сіздер үйде қай тілде сөйлейсіздер деп. Сонда шамамен 30-40%-на дейін қос тілді пайдаланамыз деп жауап береді азаматтар. Яғни бір қос тілділік, билингвализм ол жалпы нормаға айналған нәрсе. Жақсы, осы жерден біз бірінші кезеңді аяқтайық та, онда екінші кезеңге көшейік. Бізге жаңа сұрақ қоятын, пікір айтатын азаматтар қолдарыңызды көтерін. Камила Ковязина, Paper Lab. Я как русскоязычная казашка, у меня вопросы основные такие. Во-первых, комментарий, да, на мой взгляд, вот как уже говорили, что естественным путем, да, казахский язык начинает завоевывать свое место в Казахстане. Поэтому мне кажется, что в этом плане нам, в принципе, бояться нечего, он будет, потому что молодежь у нас уже, мы знаем, все больше поступает на казахском языке, учится на казахском языке. Другой вопрос, я считаю, что это самое проблематичное, что у нас нет стандартов литературного языка. У нас, как правило, нет современного литературного языка. Весь литературный язык у нас замкнулся на 20 веке, потому что сейчас у нас практически нет писателей. Я считаю, что вот вы сказали, какие могут быть решения. Вот сейчас у нас различные виды контента, различные продукты производятся, видеоконтент, YouTube, там, TikTok и так далее, но вот у нас нет как раз-таки литературы. То есть это то, что должно давать какой-то стандарт, ну, как говорят, вот, например, в Германии Hochdeutsch, да, то есть высокий немецкий, то, на каком казахском должны говорить, то есть к которому должны стремиться даже те, кто говорят на казахском, но он недостаточно, скажем, литературный, недостаточно понятный или недостаточно качественный. Во-вторых, второй комментарий это касается того, что каким образом внедрять казахский язык, например, у русскоязычных. Вот такие, как я, да, у меня дети, я пыталась своих детей отправлять в казахский садик, у меня младшая дочь до сих пор ходит. Проблема в том, что казахские садики, они сразу идут полностью на казахском языке, не учитывая потребности русскоязычных казахов. Получается, мы дома толком не разговариваем, потому что мы сами не владеем, да, этим языком. И получается, они приходят, и там только на казахском с ними разговаривают. Они в итоге находятся в таком стрессе, что действительно расстраиваются, даже вот, очень в тревожном состоянии находится. Поэтому я считаю, что, я надеюсь, там слышит кто-то из государства, да, нужно садики делать, чтобы для русскоязычных на казахском и для казахоязычных на казахском, потому что, нужно какой-то переход делать или как минимум какие-то методики, чтобы с русского на казахский переходить. Все, спасибо. Вопрос про литературу. Как вы думаете, есть? Да. Есть ли у нас потенциал или каким образом можно стимулировать, вот, чтобы казахский литературный язык развивался? Он есть. Он есть, он никуда не девался. Он есть. Просто, наверное, очень мало людей на нем говорят. Спасибо. Можно скажу, да, про литературу? Сейчас текстовый мир немножко не такой уж популярный, как раньше. Сейчас все завоевывает TikTok, видео и так далее. Поэтому писателям очень трудно себя. Во-первых, это же писательство, это тебя кто-то должен продвигать. Ты можешь хоть сколь угодно классно написать, как Мартин Иден, да, когда-то, но тебя никто не примет, пока кто-то не заметит или какое-то событие не триггернется от вашей писанины. И
Этот момент есть, один момент. Второй момент, один мой знакомый предложил эту идею. Сейчас нужен не просто писатель, а писатель-личность, писатель немножко экстравагантный, немножко экзальтированный такой. Ну, он должен быть эпатажным. Вот тогда он за собой будет тянуть всю текстовую часть, всю литературную норму. Например, хороший пример – это, забыл имя, но фамилия Глуховский, «Метро 2033» он написал. Этот писатель, он и метросексуал, и хорошо говорит, и хорошо двигается, у него все круто, короче. И, конечно, за ним ему будут подражать, стараться писать, как он, погружаться в его мир и так далее. Вот такой подход сейчас нужен. Наверное, да. И есть один чувак, его зовут похожий. Из него можно слепить, если как проект взять, из него можно слепить крутого современного казахского писателя. Это Майкл Шернбек. Мне кажется, он отлично подходит для такого образа. Но он не метросексуал, но он крут. Он в плане текста очень красиво пишет и неожиданные завороты делает, повороты. Плот-твист. Вот такая мысль про литературу. А норма, она, по-моему, всегда есть. Литературная норма. Литературная норма сейчас писатели, которые нарративы, да, которые на казахском создают, они больше как бы в себя сейчас ушли, они не пишут о реалиях. В основном в казахской литературе нынешней преобладает больше ностальгия. И она может быть, да, неинтересна современному читателю, неинтересна тинейджерам, она интересна нам, людям 40+, которые как-то о детстве там ностальгируем, да, там о бабушке, дедушке ауылдағы, да, атам, әжем, или там как мы ходили, там бабушка нас парным молоком отпаила, да, вот это вот все. Но сейчас я могу предложить очень хороший вариант, именно привить литературу, да, литературный язык. Те издательства, которые сейчас занимаются именно переводной литературой, переводят бестселлеры, все эти нон-фикшны, все художественную литературу, мы стараемся переводить правильно и на хорошем литературном языке. Вот попробуйте, не знаю, можно я тут минутку рекламы, да? Мы считаем, что наш Харри Поттер это такой более приближенный к эталонному языку. И так далее. Все маленькие независимые издательства, они все стараются. Они стараются не просто там издать литературу, перевести и бросить на рынок, и берите, читайте. Они стараются хоть скоречко, но способствовать тому, чтобы язык более нормализовался и более повышался уровень потенциала литературного языка. Насколько успешный был проект «Гарри Поттер»? Очень успешно. Очень успешно, да? Да. Потому что, учитывая те запросы, которые поступают в Инстаграм, когда будет 6-й том, я могу сказать, что очень успешно. Супер. Рахмет. Тақырып Қазақстанға қандай тіл саясаты керек дегенге соның төңірегіндегі әңгімені қозғауға тырыстыңыздар, бірақ екі спикер жақындады тақырыпқа, екі спикер шетте қалды. Енді айтайын дегенім, мынау тіл саясаты өте өзекті мәселе деп өздеріңіз айттыңыздар, модератор айтқанда. Оған ала келіп, мынау биліктегі көзқарасты араластырудың ойлап едім, мен керегі жоқ деп. Былай айтқанда, оңға бұрсаң арба сынады, солға бұрсаң өгіз өледі дегенде, сол онда тек қана қазақша далбас әңгімемен қаламыз да. Ал енді жастарсыздар, сіздер кішкене бір ұсыныстарды, сондай талпыныстарды күтіп едім мен. Мәселен басқа халықтармен салыстырғанда. Біз жүдә жалпақ келеміз, әрбір қазақтың айтқанында, басқа халқында мүддесін қорғауымыз керек, олардың да тілін сақтауымыз керек. Ондай жалпақтықтың керегі жоқ. Қайбір қазақтың бір басқа бір тілді дамыта алатын шамасы бар, өзінің тілін қатырып алмай.
былайша айтқанда ол сөздер биліктің сөзі да, оны бесполезные идиоты дейді оны. Мысалға ол кейбір министрлеріміз айтады, мысалға бір Үңгірдегі ұлтшылдық деп, өз Үңгір министрі, енді ол бір есепке алынса екен. Кейін былай сол ар намысымыздың жоқтығы есебінен осындай бір жағдайларға тап болып жатырмыз. Кейін жалпақтығымыздың кесірі былай болды деп есептеймін де, мен 37-ші жылға дейін Қазақстанда бір кәсіби лингвист қалмаған екен. Бәрін атып тастады. Ал енді соның негізінде дамыған. Кейін ол геноцид бітті да, кеңес үкіметі этноцидке өтті. Этноцидтің бір көрінісі сіздерге. Кеңес одағында қазақтар ешкімді алдына самай 2-3 есе тез үдеріспен орыс тілін игерген. Басқа халықтарда егер 20% болса, орыс тілін білетіндер қазақта 60-80% төңірегінде. Сіздерге айтайын деген, 50-70 жылдары 3891 қазақ мектебінен 2577 қалған екен. Минус 1314 мектеп, қазақ мектебі жоқ болып кеткен. Мен сол кезде оқыған адамдардан сұрадым. Сонда тыңды игерген кезде барлық типтік мектептер тың игерушілер үшін салынады, ол демек орыс мектептері. Ал сол мектептерде кейін халық кете бастады, туы төмен, оқушылар жоқ кез. Сонда сол мектеп немен толтырады? Қазақ мектептерін жапты да, сол мектептер әкеліп орыс тілін оқытты. Мен досым шешесі мысалға 60-шы жылы 8-ші класты бітіріп қазақшан, сөйтіп 8-ші класс орыс мектебіне өткен. Бұл солтүстік Қазақстан үшін кәдімгі нәрсе. Бұл деген сөз біздің қазақ әлемді жоя бастаған. Тура сол заманда Өзбекстан мен Қытайда 200-ден қазақ мектептері ашылған. Сонда өзі халық сыймай жатқан Өзбекстанға қазақтар ағылып барды. Кейде абсурдтық жағдайға дейін барды. Қазақстанда пединститутқа түсе алмаған қазақтар Ресейге немесе Өзбекстанға барып техникалық вуздарға түсіп жатты. Сонда қазақтың білімі төмен бе жоқ, қалай сонда? Сол. Енді сіз, Назгүл ханым, осы мәселені жоғарыда басқада қозғаған кезде, мысалға осындай қазіргі тіл саясаты бұл не қазіргі жағдайды қалпында қалдыру, не болмаса оны жақсарту, өзгерту мемлекеттік тіл бағытында. Бізде мемлекеттік тілді дамытуға кедергі болған өзі билік. Мысалға, қазақша жауап берген үшін жұмыстан қуамын деп, немесе қазақша сұрағанды, немесе қазақтың бекетін құрғанды елден қуып жіберіп, сондай мәселелерді соны тоқтатса, халықтың билік, бостандық, былайша айтқан құқықтық нормалар сақталу керек. Түсінікті аға, рахмет. Рахмет. Енді тағы бір мынау комментарий сұрағым. Кім Анна ханымға. Анна, насчет того, что 60% молодежи не поддерживают латиницу, можно просто сказать, что был опрос, наверное, среди, я это нагрублю, но среди бытла 21 века. Да. Хорошо, рахмет. Отличие такое. Отличие. Я могу вам напомнить, что в 2020 году даже русский алфавит хотели перевести на латиницу. Потом появился такой секретарь ЦК Жданов, который всех перевел на кириллицу. Вот и все. Поэтому тут изобретать ничего не надо. И вот то, что говорит новый президент у нас, что надо не торопиться и так далее, алфавит можно ввести в один день, и можно это все сделать. Просто не надо там лизоблюдством заниматься. Из-за имени, допустим, Елбасы придумывать какие-то апострофы ставить и так далее. Все, түсінікті аға, рахмет. Спасибо. Рахмет.
Қайырлы күн, Айдар Хамид, әлеуметтанушы. Менде мынандай сұрақ, жалпы енді жаңағы айтылған спикерлермен келісем, көп, бірақ жаңа бір кейс келтірім келеді, осы еңбек кодексіне қатысты, жаңа тіл білім институты. Бұл жерде мынандай, егер біз статистика не қарасақ, қазақ тілі мектебін бітірген жастар қазір кезде өсіп келе жатыр. Жаңа жалпы оның саны едәуір көп. Және мемлекеттік басқару қызметіне барған кезде ол жерде жаңағы құжат айналым барлығы орыс тілінде. Жаңағы есеп жазу, құжат айналым жалпы. Сондықтан бұл жерде осындай әрбір азаматта сондай бір не қалыптасады. Өзім басым сол процесстен өткем, яғни сіз 11 жыл бойы қазақ мектебін бітіріп, университет, магистратураны қазақша бітіргенмен, мемлекеттік басқару, министрлік болсын, басқа да квазимемлекеттік секторда барлық жаңағы есеп, талдамалық есеп, барлығы осы орыс тілінде билік басынан жалпы сіздің жалпы басшыңыз талап етеді. Бұл бір мәселе. Екінші жаңағы мен осы конституциялық референдумға қатысты енді қазір өте көп әлеуметтік желілерде таралып жатыр. Жаңа 7-ші баптың 2-ші тармағы. Бұл жерде менің пікірімше бұндай жалпы бұл референдум сұрағы емес. Өйткені тіл бізде Қазақстанда бір ғана тіл, мемлекеттік тіл, сондықтан басқа тілдерге нормалардың бұл енді басқа заңдық нормативті актілермен реттелу керек деп ойлаймын. Ал енді бұл бапты не үшін қазір кезде оны қарамау керек себебі бұл қарсы бір жаңағы бізде Қазақстандағы орыс тілдің тобы бар, яғни солардың қарсылығын біз керісінше өршітіп аламыз. Сондықтан бұл өте мемлекеттік қауіпсіздігіне, жалпы тұрақтылығына өте қауіпті. Және контент бойынша, жалпы контент, қазақ тілді дамыту бойынша енді жаңа Назгүл ханым да ол туралы айтты. Жаңа оқулықтардың, кітаптардың, жалпы теледидардағы көрсетіп жатқан енді қазіргі YouTube, әртүрлі стримдердің қазақ тілінде көбею, бұл қазақ тіліне ақпараттың сұранысын көріп тұрмыз. Бұл жерде оның сапасы да бар, енді сәтсіз мемлекеттік бағдарламалар да іске асқандар бар, мысалы рухани жаңғыру, 100 оқулық туралы да айту кету керек, өйткені осымен өкінішке қарай тоқтап қалды. Өте сондықтан қиын жағдай болды. бұл жерде енді менің ойымша бұл жерде біздегі жаңа сіздің негізгі сұрағыңыз неге, неге деген сұрақ меніңше біздегі қоғам жалпы осы орыс тілінің дәуірі, орыс тілінің кеңістігі әлі де үлкен. Өйткені ғылым болсын, технология, бизнестің өзі жалпы бізде қазақ тілінің кеңістігі тек қана жаңа әдебиет, тарих, білім беру сектор ғана осы қазақ тілінде болып жатыр. Қалған сектор бәрі орыс тілінде. Рахмет, Айдар. Сәлеметсіздер ме, әріптестер, көп рахмет, өте қызықты. Менің атым Мәди Ханафия, мен саясаттанушымын. Назарбаев университетінің мемлекетті басқару түлегімін. Сол мектептің түгілегімін және зерттеу маманымын. Маған да ол ұнамайды, дұрыс аудармаған Graduate School of Public Policy дегенді жоғары мемлекеттік саясат мектебі деп аударған. Сосын мен 2017 жылы 2-ші курста оқыған кезде университетте менің профессорым Жанар Байтелиева бір қағиданы үйретті да, өзіңнен баста деп айтты да маған. Ол нені білдіреді? Яғни кітап оқығанда, банкоматқа барғанда, веб-сайт қарағанда, қолданба, қосымша, Google-дан ақпарат іздеген кезде бірінші приоритет, бірінші қазақ тілінде ізде деп айтты да. Қазақ тілінің сұранысын жоғарылат, көбейт деп айтты. Мен оны түсіндім жақсы, сол кезден бастадым. Сосын өз посттарымды жалпы өмірде қазақ тіліне көштім. Сосын жаңағы профессионал енді нарыққа шыққан кезде, осы жақында мысалы 2 апта бұрын біз Policy Challenge деген кейс турнирді өткіздік мектепте. Сол жерде саяси кейсті шешу бір не болды, конкурс, турнир болды да. Сол жерде бізге президенттің әкімшілігі келді. Сол жерде мен сол саясаткерлермен сөйлестім. Жаңа сол жерде бір Меруерт ханым, басқа Тоқаевтың оң қолы, сол қолылар келді да.
солар айтады, спичрайтерлар бар, әр апта сайын Тоқаевтың алдына мынандай кішкентай дайджест қояды екен. Барлық Қазақстан болған жағдайдың кішкентай бір Twitter сияқты 140 символ сияқты бір дайджест алдына қойып береді екен спичрайтерлар. Сол кезде маған айтты да, бір Ақорда пресстен біреу келді да маған. Мен айтам оларға, осы туралы не керек, пресс анонс па, неге хабар, неге шығу үшін осы біздің іс-шарамыз туралы не істеу керек деп айтты. Маған былай айтты: сіз жеке парақшаңызға, Facebook, Instagramға кішкене ғана бір пост жазып жіберіңіз, біз сол постты Тоқаевтың алдына қоямыз деп айтты да. Мен айттым, қай тілде деді. Ол айтты, өзіңіз білесіз, орысша, қазақша. Мен сол кезде ойладым, жарайды, қазақша жаза салам деп айттым. Қазақша жаздым да, қысқа. Соны маған бір апта сайын сұрадым, жетті ма? Я, Тоқаев оқыды деді, рахмет деп айтты. Сонда мен профессордан үйренген қағидамды өз өмірімде қолдандым, яғни өзімнен бастадым. Және де қазір мемлекетті басқару маманы болғандықтан мен барлық жерде бірінші рет өзімнің талабым қазақ тілінде сөйлеймін және басқалардан сол қазақ тілінде жауап беруге талап етемін. Және де сіздің ойынша өзімізден бастаймыз да, әлде сол билікті күтіп отырамыз да? Қалай ойлайсыз? Өзімізден бастаймыз. Билікті күтіп отырғанда біз қанша жерден өзіміз қазақша сөйлесек те, біз қанша жерден қазақша кітап оқып, интерфейстердің бәрін қазақша пайдалансақ та, ведомстволардың арасында жүрген құжат айналымы бәрібір орысша болып қала береді. Біз оны талап етуіміз керек. Талап ете отырып, біз өзімізден бастауымыз керек. Біз баламызды қазақша контент беруіміз керек. Біз баламызға қазақша кітап оқытуымыз керек. Баламызды қазақ мектебіне беруіміз керек. Баламызбен дастархан басында қазақша сөйлесуіміз керек. Менде, менің әлеуметтік желілерінде жылына бір рет немесе 2 рет қана орысша пост шығады. 199,99% менікі қазақша контент, менен шығатын контент. Менің электрондық почтамдағы түбінде ғана signature деген бар, төмен жағы қазақша. Бәрі банкомат қазақша, мендегі мына Каспий KZ қазақша. Қайсыңызда Каспий KZ қазақша? Қазақшасы бар, жап-жақсы қазақшасы бар. Мен, 60%-дай текст менің қолымнан шықты. Қалғаны Каспийдің өзінің аударма бөлімінің мамандарының істеп отырғаны. Иговты қайсымыз қазақша қолданамыз? Қиын, әрине. Түк түсінбейсің, бірақ қазақша қолданамыз. Осы банкоматтарды қазақша түсінбейміз дейді. Бірақ түсінетін несі бар ол жерде? Өзі 3 кнопка, 3-еуін басасың, болды ғой. Пин деген сөзді онсыз да аударылмайды болды. Бастадық өзімізден сауатты деген, білімді деген азаматтар осы қадамдардың бәрін істеп жатыр. Осы қадамдардың бәрі қазір өміріміздегі нормаға айналған. Бірақ сөйте тұра біз бәрібір мемлекеттен талап етеміз. Талап етпесек болмайды, өйткені біздің құзырымызға, біздің баламызбен қазақша сөйлегенімізге тәуелді емес дүниелер бар. Осы нәрсен енді осындай өзіңнен баста деген принципті қазақ тілін үйренгісі келетіндерде, басқа ұлт өкілдері, басқа мысалы қазақша тілі, басқа тілдегі, орыс тіліндегі мысалы басқа мектептерде оқитын, баласы сондай жерлерде оқитын ата-аналар осыны өзіңнен баста деген үлес қосуға мотивация жоқ. Осыны бастаса, мүлде басқаша болар еді жағдай. Мотивация ғана керек, ол мотивацияны қайдан аламыз деген тағы да сұрақ туады. Рахмет. Сәлеметсіздер ме? Менде бір сұрақ, 2 пікір. Бірінші сұрағым сізге болады. Атыңызды ұмытып кеттім, кешіріңіз. Мақсат. Иә. Сізден сұрайын дегенім, Қуатбек, кешіріңіз. Сізден сұрайын дегенім, сіздің зерттеуіңізде заңдарды қарағанда 20 заң қарадық дедіңіз, иә? Сол заңдар нешінші жылы жарияланған? Себебі мен осы жылы халықаралық құқық факультетін бітірдім. Біз сол жерде толкование деген курста біз заңдарды 3 тілде қарап салыстыратынбыз. Сол 2006 жылғы заңда отбасы туралы сіз салыстырсаңыз көптеген ошибки, қателер бар. Сол себепті мен сізден сұрайын дегенім, сіздер қалай заңдарды таңдадыңыздар? Сол 20 немесе 40 қараланған заңдарды, олар 90-шы жылдан бастап осы күнге дейін. Және екі пікір, орысша айта кетейін. Анна, к вам комментарий по поводу закона.
Я недавно делала исследование по госстроительству, и был такой момент, что в 2010 году появилась потребность в идеологии, и был принят первый закон о единстве народов Казахстана, и в этот момент начались волнения о том, что делать с казахским языком, и они быстренько за год склепали вот этот закон, и он был принят. И вот был такой контекст, что количественные показатели скорее были нужны для того, чтобы как-то вот построить основу для этой идеологии. Ну, это лично моя теория из того, что вот я смотрела. Но надеюсь, это вам поможет в плане того, чтобы понять, почему именно были количественные, а не качественные, потому что на тот момент качественные, в принципе, были не особо нужны, и это всегда очень сложно садить качественные характеристики в статистику. Говорю вам как человек, который пытался придумывать индикаторы для Рухани Жаңғыру несколько лет назад. Это было очень сложно. Мне вас жаль. Мне себя тоже очень жаль было, но не получилось, потому что всегда эффективность государства измеряется тем, сколько денег вы потратили. Это вот единственное, с чего нужно отталкиваться, наверное. И комментарий к вам, как девушка, которая закончила русскую школу, могу сказать, почему мы не так говорим на казахском, как вы хотите. Если вы увидите книжки, все 11 лет у нас книжка такая тоненькая, как 12-листная тетрадь, в которой до 11 класса тема называется «Менің отбасым, егемен Казахстан» и там, «От туған жерім». Это делается для того, чтобы казахский язык преподается в русских школах как иностранный язык. И чтобы детям, которые вообще не говорят на казахском языке, не было сложно, они изучают этот язык как иностранный, и, следовательно, как и Лондон is the capital of Great Britain, да, мы до 11 класса изучаем казахский именно в таком контексте. Я никогда не изучала пунктуацию казахского. И самое интересное, будучи казашкой, я не имела права участвовать ни в одной олимпиаде по казахскому языку, потому что я казашка. В них имеют право участвовать только, например, корейцы, русские и все прочее. И у меня не было никакой мотивации изучать язык в плане того, что, например, я не могу даже пойти на какую-нибудь местную олимпиаду. Вот когда вы говорите о том, почему, мне кажется, есть очень много, ответ очень легкий. Вы просто посмотрите книжки и посмотрите, к кому можно ходить на разные олимпиады и конкурсы по казахскому языку. Спасибо. Спасибо. Мен сіздің сұрағыңызға жауап берейін. Бұл жерде біз адамның қоғамдық өміріне қатысты, қоғамдық өмірін көбірек қамтитын 20 кодекс және 22 заң. Оларға қазір қысқа айтайын. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы, экология кодексі, әкімшілік рәсімдік кодекс, жер қойнауын пайдалану, кедендік реттеу туралы, салық кодексі, еңбек кодексі, азаматтық процестік, кәсіпкерлік кодекс, әкімшілік құқық бұзушылық, қылмыстық атқару, қылмыстық процестік, қылмыстық кодекс, неке және отбасы туралы, бюджет кодексі, су кодексі, орман кодексі, жер кодексі, азаматтық кодекс ерекше бөлім, жалпы азаматтық кодекс, сосын заңдардан тіл туралы, жарнама туралы, тұтынушы құқықтарын қорғау туралы, сауда туралы, көлік туралы, бұқаралық ақпарат құралдары туралы, ақпаратқа қол жеткізу, білім, мемлекеттік сатып алу, мемлекеттік қызмет туралы, ғылым туралы, коммерциялық емес ұйымдар, акционерлік қоғамдар, қаржы нарығы, мемлекеттік рәміздер, ұлттық банк, бағалы қағаздар, стандарттау, банктер және банк қызметтері, сайлау туралы, атқарушылық іс және сот орындаушылар мәртебесі туралы, Қазақстанның қорғанысы және қарулы күштері. Осындай заңдар. Бұл жерде қамтыған бала туғаннан бастап, ол әскерге барғанға дейін, сосын арғай банк шотын ашып, салықпен мәселелер басталғанға дейінгі кез. Осындай. Рахмет, Қуатбек. Тағы да сұрақтар бар ма? Так, баршаңызға сәлем. Менің атым Бейбарыс Сейтақ, Назарбаев университеті, мамандығым тілтанушы. Мен бұл жерде ешқандай қарсылық емес, немесе не емес, жай ғана нақтылау болады, яғни әңгімені әрі қарай өрбіту үшін бізде бағдарлама бойынша қорытындылау алда бар. Назгүл ханым, сіздің барлық тезисіңізбен мен жалпы келсем, және бір ойыңызды әрі қарай жалғастырсаңыз ба деймін, осы барлық спикерге бағытталған бұл сұрақ, осы ойды бәлкім талқыласақ. Яғни сіз аударма жөнінде айттыңыз, ол менің мамандығым емес, бірақ сондықтан мен ондан хабарым аздау. Құлағдар емес бұнынша, қандай мәселелер бар, қандай қиындықтар бар, қандай жөнделмей жатырған нәрселер бар. Сіз айттыңыз, стандарттар қазір жоқ деп, кеңес одағында болған стандарты бүгін жоқ, және тәуелсіздік алғалы аударма сапасы түсіп кетті деп. Осы жерде негізі нақтылап кету өте маңызды сияқты, өйткені кейде
ностальгия болады, иә, Советский Союзға қатысты, және ол ностальгияның қауіпті болатынын да біз білеміз. Және жаңағы Совет одағында барлығы сапалы болған, барлығы керемет болған, қазір бәрі онша емес болып кетті деген бір риторика бар, және ол өкінішке қарай қауіпті риторикалардың бөлігі болып кетіп, нарративтердің бөлігі болып кетіп, соларға үлес қосып кетіп баратыр деп ойлаймын. Сондықтан сізден соны нақтылағым келеді, яғни нақты қандай факторлар аударманың сапасы өзгеруіне әкеп соқты, және ол шынымен өзгерді ме, әлде біз қазір цифровизацияланған заманда өмір сүріп, сол бүгінгі аудармаларды көбірек көреміз, яғни олар бізге көбірек көзге ұрып тұра алады, иә, былайша айтқанда, яғни біз оларды көріп жүрік. Ал Совет одағында жалпы аударма олай жасалмаған шығар бәлкім ол деңгейде. Яғни барлық құжаттар міндетті түрде қазақшаға аударылып отыру керек деген заңнамалар, нормалар, талаптар болмағасын да бәлкім біз олардың бәрін байқамаған да шығармыз деген менде бір долбар бар. Менің сұрағым осы. Бұл долбардың жаны бар, өйткені шын мәнінде ол кездегідей, енді қазіргідей біз қол жетімділік дейікші, иә, онда ол кездегі құжаттарға әрине болған жоқ. Қазір біз көп көреміз, көп біз құжаттармен бетпе-бет келеміз, және жалпы осы мәселемен бетпе-бет келеміз. Қазіргі аударманың проблемасының өзі сол аударманың бар екенінде біріншіден. Аударма әлі күнге дейін біз, менің айтып отырғаным не жаңа Совет одағы кезінде жақсырақ болыпты деген әңгіме емес. Совет одағы кезінде иә бәрі аударылды, біз мәжбүр болдық. Бірақ Совет одағы құлағалы 30 жыл болды, біз әлі аударып жүрміз. Мәселе осы да. Біз әлі аударып жүрміз. Миға сыймайтын, шын айтса, до того парадокс нәрсе, мен әлі күнге дейін осының жауабын, осы парадокстың құпиясын шеше алмай келе жатырмын. Және аударма біз әлі аударып жүргендіктен, әрине аударманың сапасы өткен маман жетпейді бәріне. Әр ведомствоға, әр ауданның акиматына әр неге маман керек. Біз ол мамандар даярлап үлгерген жоқпыз. Сонша аудармашы даярлап үлгермеген, содан кейін кім аудара бастады? Орысша нормально сөйлейді, мынау қазақша нормально. Басқа мүлде басқа саланың маманы болуы мүмкін ол. Специалист среднего звена, младшего звена деген сияқты. Бірақ әйтеуір, так, мынаны кім аударып бере алады? Анау сөйлей алады ғой, анау орысша, қазақша біледі ғой, соған беріңдер. Міне мен бұл өз көзіммен көрген нәрселер. Осыдан кетті аударманың сапасы. Біреу бір қате құжатты аударды, оған қарап екінші құжатта қате кетті. Жаңағы бір сөз сол жерде бір құжатта бір сөзді бір қате жазғаннан кейін екіншісінде ол солай қате жазылды, үшіншісінде кетті. Біз мамандар даярлап үлгермедік. Ал тағы да парадокс қайналып кетеді. Неге біз аудармашы мамандар даярлауымыз керек деген тағы парадокс, ол керісінше болу керек. Құжаттардың бәрі қазақша жазылады да, маман даярлап, біз оларды орысшаға аудартуымыз керек. Бізде керісінше мамандар болмай қалды. Делопроизводитель мамандар қазақша білген жоқ. Оларды аппараты тағы да аударатындар. Проблема осы да. Бұл үлкен парадокс проблема, және алдағы бір 10 жылда бұның шешімін мен көріп тұрған жоқпын. Кеш жарық, Нұрдәулет, сарапшы аудармашымын. Осындай кездесуінде сұрағыңызға біріншіден рахмет. Жаңа өзіңнен баста деген принципті айтып кеттіңіздер. Осы жайлы айтқан кезде мен де өз ойыма келдім. Бірінші пікір, кешіріңіз, кішкене қосып кетейін. Мен аударма саласына 2017 жылы келдім. Сол кезде Болашақ корпоративтік қоры фильмдерді әлеуметтік тапсырыс бойынша қазақшаға дубляждай бастады. Сол кезде менің ең алғашқы жолым көліктер 3 болды. Сол көліктер 3-ті кинотеатрға барып өзім көрген кезде залда бір өзім отырдым. Сонда мына адамдардың барлығы қайда болды. Және осы кезде ойлаған кезде Қазақстанға қандай тіл саясаты керек деген кезде жаңа 90 ауыз сөздің толықтай түйіні дегенде бізге аударманы күшейту керек. Өйткені қазіргі сіз айтқанда қазіргі адамдардың көп оқитыны жаңа қазақша әдебиет жоқ дейді. Онда шетелдік әдебиетті қазақ тілінде оқысын. Қазақстан кино түсіре алмайды дейді, фильм түсіре алмайды дейді. Онда Голливудтан келген киноларды қазақша көрсін дейік. Қазір Ресейден көптеген киностудиялар келіп жатыр. Дубляж қазіргі жағдай сұрақ астында тұрып, болады ма, ол орысша болмайды ма? Қазіргі таңда, сондықтан егерде алда қазақша дубляж болып жатса, соған баруға барлығыңызды үгіттеймін, насихаттаймын. Ал сұрағым жаңағы аудармашылардың сапасын арттыру үшін жаңа қалай жұмыс істеу керегін, сондағы қандай да бір ұсыныс немесе әдістеме бар ма? Қазіргі жаңа сіздер көтеріп жатқан мәселелер бойынша. Аудармашыларды
Бізде мысалы қазір кейінгі кезде ведомстволарда міндетті түрде тіл бөліміне аудармашылыққа міндетті түрде филология факультетін бітіртеген дипломы болу керек. О баста бұндай шарт болмаған деген болжам бар, өйткені ол кезде маман жетпек. Немесе бітірсе де маманданбаған. Өйткені аударма мамандығының өзі, мысалы Қазақстан облыс орталықтарының бәрінде мемлекеттік ұлттық университеттер бар ғой, мысалы әр қалада бар. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті бар. Педагогика бәрінде, аудармашы деген мамандық бәрінде болған жоқ қой. Бізде болды Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде кәдімгі аудармашы деген мамандық. Оның өзі бізден кейін басталды. Аудармашы, мысалы біз 1999 жылы аудармашы деген мамандыққа студенттер қабылдады. Оған дейін аудармашы деген мамандық болған жоқ. Және өте аз шығады аудармашы. Таза аударма теориясын, екі тілді нететін. Көбінесе оны тек қана сол филология факультетін бітірген, көбінесе аудармаға маманданбаған адамдар істеп кетті ары қарай. Және енді ол әрине студент кезде бәріміз аудардық қой, аудара алам деген өзінің сол тәжірибесін сүйеніп кетті, бірақ кәсіби тұрғыда көп білімді маман шығып үлгермеді. Жақсы, рахмет. Менде мындай сұрақ, бізде мысалға тіл саясатының комитеті бар да. Сол саясат комитеті, тіл саясат комитеті бізде тілді вообще бақылай ма? Өйткені мен бір порталдармен жұмыс істейміз да, бухгалтер болғаннан кейін бір 30 шақты мемлекеттік порталмен жұмыс істеймін. Сонда мысалға қателіктер көп. Қазақ тілі кейбіреулерінде жоқ, кейбіреулерінде қате көп. Мысалға Егов Мобайлдың өзін қарасаңыз, өз профиліңіздің өзіңізде, міне Назгүл ханым сіз айтатын шығарсыз, туылған деп жазылған. Сосын не деп жазылған? Регистрация адресі, мекен жайы, жаңағы сондай сұрақтар бар. Заңдылықтарда да сондай, заңдарда да сондай қателер бар. Мысалға үкімет қаулысы бар. Кәсіпкерлік кодексте аффилированный деген сөз үлестес деген сөз деп жазылады. Ал үкімет қаулысы ана тілді келмейді анаған айтуға. Сондай қателер бар. Мысалға тағы да бір қате, мен ол сұрақтың несі, кім бақылайды деген сөз ғой. Қазір. Мен оны бір хатты жаңағы білім министрлігіне жолдадым, сосын Бағдат Мусинға жолдадым, сосын қазақ тілі қоғамына жолдадым. Екеуінен мемлекеттік органдардан жауап қалай келетінін білесіздер. Қазақ тілі қоғамы жауап берген жоқ. Сосын міне кезекке үкіметтік жаңағы электронды порталда кезекке тұруда неге тұрасыз, орысшасында былай: отсутствие жилища. Қазақшасы былай: Қазақстан Республикасы аумағында үй иесінің жоқтығы. Білем ол жағдайды, білем, оны көрдім. Сондай нелер көп. Енді мен білмеймін, тіл саясаты бақылай ма? Бізде кім бақылайды? Мүмкін сіздердің президенттеріңіз лобби жасап, бір парламентте қазақ тілін қолдап жүргендер көп қой. Мүмкін бір лобби керек шығар. Бір лоббисіз болмайды ғой. Екінші сұрақ, латын графикасының соңғы нұсқасы қашан болады? Өйткені мақсат, мен сізге неге жібердім? Бізде 3 нұсқа бар. Латын графикасында 3 нұсқа бар. Біріншісі Назарбаев бекіткен. Одан кейін тағы да бір қателіктер болып, анау сәбіз деген сөздермен қателіктермен болды. И соңғы Тоқаевқа көрсеткен. Мен сізге жаңа WhatsApp-қа бір әкімдіктегі бір кісінің тақташасын жібердім. Енді былай оқыса, Нұрсұлтан қаласының әкімдігінің мынау басшысының орынбасары Бауыржан ұлы. Егер де былай оқысақ, Нұрсұлтан да, бұрынғы графикамен Нұрсұлтан. Аты жөнін Бауыржан ұлы деп жазған. Енді ана жерде Нұрсұлтан деп оқысан, мына жақта Бауыржан деп жазылған. Ана жақ Бауыржан деп жазылады онда. Уды түсініп жатсыз ғой да? Иә. Сол латын графикасы және кім бізді тілде бақылайды? Қазақ тілінің жазылуын кім бақылайды? Тіл саясаты комитетінен өкінішке орай ешкім келмеді. Сондықтан сұрағыңыз жауапсыз қалады. Негізі жаңағы сияқты қателерді мүмкін тіл саясаты комитеті де бақылайтын шығар, бірақ сіздің сөзіңізге қарасақ, олардың әзірге мүмкіндігі жоқ сияқты. Бірақ негізі сіз қазақ тілі қоғамын айттыңыз ғой, халықаралық қазақ тілі қоғамы. Мен сол ұйымның өкілімін. Мен ол хатты көрдім. Мен Ақтөбе облысы Әйтеке би ауданы әкімдігінде қызмет еттім, канцелярияда, кеңседе. Біздер бақылаймыз, хат қазақша жазылу керек, 100%. Егер бір хат бізге орыс тілде келсе, біз оны қайтарып жібереміз. Ары қарай ол орыс тілде ары қарай бармайды. Облыстық деңгейге де, министрлік деңгейге де бармайды.
қазақша хат келсе қазақша жауап береміз. Егер Ресейден бір жерден хат орысша келсе, қазақша бірінші бет қазақша болады, екінші бет орысша болады. Сол айтайын деп тұрмын. Себебі мына жерде біраз жастар бар, студенттер бар, келген азаматтар бір сондай оймен кетіп қалады қазір. Мемлекеттік органдарға барғанда орыс тілде жауап береді екен деп тұрмын. Түсінікті. Добрый день. У меня вопрос больше по части гибких подходов в планировании языковой политики. Собственно говоря, дискуссия у нас больше по улучшению качества казахского языка. А вот популяризация казахского языка, она как-то так проходила, но не актуальна. И, собственно говоря, я дала большую цену за то, чтобы понимать здесь на казахском, будучи пойдя в 30 лет в первый класс казахской школы на севере Казахстана. И это отдельный вопрос, как она открывалась и с какой борьбой с местным населением происходило открытие казахской школы городской на севере Казахстана. И я хочу сказать, что вот вы спрашивали, почему не говорят. И за 30 лет получилось, что в Казахстане выросло поколение, которое говорит на казахском и отчасти может не понимать на русском, но и выросло поколение, которое говорит на русском и не понимает казахского. И это отличие от стран, мне довелось быть в Грузии, где собрались молодежь вот такого возраста, и получилось, что со всех стран бывшего Советского Союза, и получилось, что они знают свой родной язык и знают английский язык, и не знают русского языка. И особенность Казахстана как раз-таки в том, что мы за 30 лет вот вырастили 2 поколения казахских ребят молодых. И вот говорилось о преподавании. Мне кажется, наоборот, казахский язык для русскоязычных казахов преподается как родной язык, а не преподается как иностранный язык. А лучше его как раз преподавать как иностранный язык. Вот, поэтому вот у меня, исходя вот из текущего сегодняшнего обсуждения, возможно, у спикеров как-то поменялось взгляды, насколько гибкость, вообще планы именно по учету интересов всего населения, казахов и русскоговорящих, русскомыслящих. Спасибо. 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 Гүлден Емешева, әлеуметтанушы, Евразия интеграциялық институты. Менің бір айтып кететін жөнім, жаңағы біздің балаларымыз мектепке барады, оқулықтар жөнінде, олардың сапасы жөнінде. Лично өзім сол сапаны қанағаттанбаймын. Өйткені менің балам сабаққа барады, сол мәтіндерді оқиды қазақ тілі әдебиетінен, иә. Сол кезде мен мәтінді бірден оқып, өзімді түсінбей қаламын. Менімше бұл оқулықтар енді тіл комитеті мына жақта болмағандықтан, бұл негізі сол кісілерге сұрақ еді, бірақ сіздер спикер ретінде вообще бұл оқулықтардың қаншалықты сапасы қай деңгейде деп ойлайсыз. Себебі менімше бұл оқулықтарды аударғанда бір диалектік жаңағы аудармашылар, сіз айтып тұрсыз ғой, аудармашылар жаңағы кәсіби аудармашылар жоқ, иә? Сондықтан бұл аудармашылар негізі батыс өңірінен ба, оңтүстік, өйткені ол жерде қазір бір диалектік сөздер кездеседі. Сіз жаңағы айтып кеттіңіз ғой, қазақ тілінде жалғаумен жалғау, шылаумен шылаумен жалғанған деп. Сол сияқты біз мәтінді мүлдем түсінбейміз. Қазіргі жаңағы біздің оқулықтардың деңгейі, біз мектепте 11 жыл оқыдық, біздің кітаптарымыз түсінікті болды бізге, басқаша болды. Қазіргі кітаптар мүлдем басқаша, біздің балалар вообще түсінбейді жазылған мәтіндерді. Оқулықтардың сапасына тіл комитеті жауап бермейді, оқулықтардың сапасына республикалық оқулық орталығы жауап береді, және оқулықтардың қазақ тілінің сапасына Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты экспертиза жүргізеді. Оқулықтардың оборот титула дейміз ғой, титул бетінің артында міндетті түрде Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының мақұлдауымен жарық көрген деп жазылады. Осы жерде тағы да үлкен парадокс мәселе туады, қазақ тіліндегі оқулықтар орыс тілінен аударылады. Бұл болмауға тиіс, бұл қалай ұлт ретінде, мемлекет ретінде қалыптасамын деген, мен тілім бар, елім бар деген мемлекет жол бермеуге тиіс, парадокс жағдай жүріп жатыр. 3-ші кластың математика есебі шығарылмаған, бұлай шығарады шықпайды, бұлай шығарады шықпайды. Тура соның интернеттен орысшасын тауып алған Ресейдің бір оқулығынан аударылған. Бұл сіз қайдан алды дерсіздер, ол кәдімгі өмірден алынған. Мен оқулық орталығының эксперт группасында болған адамын, мен оқулықтарды өз көзіммен, мәтіндерін бәрін өз көзіммен көрген адам. Оқулықтардың бәрі болмаса да көбі орыс тіліне аударылады. Бұл үлкен парадокс, бұл ешкімнің шамасы келмей отырған дүние. Иә, өте күрделі мәселе. Бұл таза, бұл экономикалық мүдделер қақтығысы бұл жерде. Аударма. Даже министрді кінәлай алмаймыз.
иә лобби қалыптасып лобби, қалған. өте үлкен лобби қалыптасып кеткен. Бұл Иә, нағыз айтатын, талқылайтын мәселе осы негізі. ол өте қиын нәрсе, өте қиын. Баршаңызға сәлеметсіз бе? Есімім Нұрбол Болат, қоғамдық саясат институтының бас сарапшысымын. Біріншіден анаға айтарым, негізінде осындай айтады ғой, біздің заңнамызда және бағдарламаларда бір сандар көрсетіледі, бірақ солардың барлығы одан кейін ары қарай көрсетілмейді. Мысалы 80% беріледі, ол 80% қалай қазақша қай деңгейде сөйлейді, соның бәрін көрсетілмейді. Бірақ негізінде комитет языковой политики, у них есть вот эти все социологические исследования, если поискать, я только что сам нашел за 2021 год просто позашел на их сайт. А енді сұрағым негізінде Назгүл, дұрыс па? Назгүл ханым, сізге сұрағым, сіз бірнеше рет неге деген сұрақты қойғансыз. Жалпы өзіңіздің жауабыңыз бар ма осыған? Мүмкін сіз бір зерттеулер өткізген шығарсыз осыған қатысты, әлде мүмкін оқығансыз бір жерден. Егер сондай зерттеулер болса, сізде солармен мүмкін бөлісетін шығарсыз. Жоқ, мен зерттеулер жүргізген жоқпын. Бұл мен де жалпы қоғамда ешкім жауабын таппай, неге деп сұрақ қойған сұрақтардың бәрі жауабын әлі ешкім таба алмай келе жатқан. Бұл жерде саясатта, мемлекет саясат бекітіп те беру мүмкін, құжаттама жүзінде де ереже шығару, заң шығару да мүмкін. Бірақ неге деп сұрақ қойып отырған сұрақтың бәрі халықтың, әр адамның жеке мотивациясына, жеке жауапкершілігіне байланысты нәрселер. Жақсы, рахмет. Так, бітті ғой, осымен аяқтайық. Көп рахмет, залға өте қызықты пікірлер естідік, өте қызықты пікірталас болды. Бізде уақытымыз аяқталды, өкінішке орай. Бірақ сұрағым бар, Серік, мен сұрақ қойға мүмкіндік бола ма? Қысқа сұрақ. Болады, әрине. Қысқа сұрақ. 7-ге дейін бітіруіміз керек қой, иә? 5 минут болса. 3 минут қалды. Ол негізі барлықтарыңызға, сізге де ол сұрағым. Қазақ тілді және орыс тілді деп бір өзеннің лайша айтқанда екі жағын қашан айта береміз. Қашанғы бізде қазақ тілді аудитория, орыс тілді аудитория, қазақ тілді қоғам, орыс тілді қоғам деп екі полярланған, екі бөлек әлем туралы жалпы сондай сөз біте ме? Әлде солай екі бөлек қоғам болып қала береміз бе? Қалай ойлайсыздар? Келесі тағы бір 2 сағат отыру керек қой мынаған жауап беру үшін. Бұған енді әлеуметтанушы ретінде айтатын болсам, бұл жерде жаңағы ондай миф нәрселер көп сияқты. Біз қазақ тіл мәселесін көтерген кезде, оны шешу жолдарын айтқан кезде, дискуссияның көбі аяғында басқа қазақ тілінде сөйлемейтіндерді кінәлауға, соған жалғасады да, сонымен аяқталып қалады өкінішке орай. Сосын бізде екі тіл, біз қоғам екіге жарылған деген бір стереотип нәрсе бар. Шын мәнісінде біздің қоғам екі тілді қоғам, көбісі. Екі тілде сөйлей алатын, екі тілде түсіне алатын қоғам. Бірнеше спектрден тұрады тілді игеру. Сондықтан бұл жерде өзіміз қорқыта берейін, мүмкін осы көп тілділікті бір ерекшелігіміз ретінде қабылдап, тіл мәселесін тікелей мемлекеттің жүзеге асырып жатқан жобалары, бағдарламалары, аудармалары, жаңағы білім бағдарламалары соның төңірегінде қойып, соған қатысты сын айтып, содан талап етсек па деген менің бір жалпы ұсынысым, өзім ойым сондай. Себебі біз жаңағы бір-бірімізді кінәлау арқылы бұл мәселені ешқашан шеше алмаймыз. Сосын жаңағы көптеген осы мәселені көтеретін зиялыларға айтатын үлкен бір өзімнің бір ренішім бар. Қаншама тіл мәселесін тек қана солар ғана айтуға бір құқығы бар сияқты. Қарасаңыздар, үлкен ақсақалдар бар бұрынғы, енді олардың әрқайсысын атамай-ақ қояйын, бірақ та тілге қатысты бір өздері бір монополия жасап алған сияқты. Тек қана солардың ғана бір айтатын, солар ғана бір ұсыныс жасай алатын сияқты. Шын мәнісінде әрбір азаматтың өзінің деңгейінде, өзінің құқы деңгейінде бұл мәселені талап ету керек. Соны білсе, сонда пікір айтуға құқы бар екенін түсінсе, яғни ол мен ғана жаңағы өзіңнен баса деген нәрсе туралы айтатын болсақ, бұл дұрыс бір жағынан, екінші жағынан бұл азаматтарды жалпы саясатқа, осы мәселені мемлекетке қатысты бір сұрақ қоюдан бір шеттейтін сияқты. Сондықтан да бұл жақсы принцип, бірақ та дегенменен де мемлекет ретінде мемлекет менің құқығымды, тілді құқығымды қаншалықты сақтап отыр деген нәрсені енді өз басым сол жөнінде көбірек айтуды қалаймын. Құрметті спикерлер, егер де қысқаша қорытындылап бір ойларыңыз
кейін айтпай қалдым ау деп кетпеу үшін. Ой, айтпай қалдым ау дейтін көп қой, таңға дейін отыра берсек болады, иә. Иә, онда осымен аяқтайық, иә, қарсы болмасаңыздар. Жаңағы бір ауыз ғана айта салайын, саламат дедіңіз, иә, жаңа мемлекеттік органдарда бәрі орысша жүреді, қайдан шығардыңыз, хаттар келеді. Хат деңгейіндегі не, хат жазылып, мөр басылғанға дейінгі деңгейдегі процестің бәрі орысша жүреді. Жүреді. Келеді, жоқ, өңірлерде, иә, өңірлерде, иә, аудан әкімдіктерінде, иә, аудан әкімдіктерінде қазақша. Мен аудан әкімдіктеріне ведомстволар деді. Ресми статистика бойынша бұл жаңағы документ оборот 93% қазақшаланған дейді. Иә, қазақша. Бірақ енді бұл қандай қазақша мәселе сонда болып тұр ғой. Ол әр жердің жаңағы азаматтарының тілдік ерекшелігін ескеретін қазақша ма, жоқ әлде тек формалды түрде ғана жүретін қазақша ма? Сосын жаңа бюрократиялық шенеуніктердің қазақшасы туралы айтты Назгүл ханым. Яғни қаншалықты біз оның сапасы көңілімізден шығады. Рахмет, бүгін өте қызу талқылау болды. Тіл мәселесі үлкен мәселе, оны бір дискуссия аясында қамту мүмкін емес. Бірақ дегенменен де осында айтылған жаңаша тың пікірлер менің ойымша тілдік саясаттың алдағы уақытта қай бағытта даму керек, қандай мәселелерді шешуге талпыну керек, және де бұған дейінгі жасалған кемшіліктер бар, жаңағы қыруар қаражат бөлінген жобалар бар, оларды есеп беру, қоғам алдында, оған аудит жасау жөнінде жаңаша бір, менің ойымша, мүмкіндіктер бар қоғам тарапынан. Сондықтан да көп рахмет. Біздің бүгінгі дискуссиямыз видео түрінде, подкаст түрінде біздің YouTube-қа салынады, оны кейін тағы тамашалауға мүмкіндік бар. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.